Мгм. Так, жігіттер, баршаға ассалаумағалейкум, қалайсыздар, амансыздар ма? Жотам, құдай аман көмек рахмет. Бензі жотам, еще 500 лайк. Изи қарап тұр. 5 арпа беремін жігіттер. Да, азамат не қылатын. Отырман не қайын. Сіздерге көмек рахмет. Ассалаумағалейкум, Весеевтан. Уалейкум ассалам, Бахадыр Абдукаримов. Да, Абдукаримов. Саман, ассалаумағалейкум, уалейкум ассалам. Саман бірінші. Қашан басталады? Қазір басталады жігіттер. ID пароль басталады сразу. Жоқа, қоя тұр, ә? Так. Ассалаумағалейкум, уалейкум ассалам, жігіттер. Я бірақ болмайды деймін ба жігіттер. Мында отырмыз ба?
Так, жігіттер, не қылыпсыз? Ассалаумағалейкум, брат, уалейкум ассалам. Давайте алпыстай құптасақ, давайте кеттік. Давайте, жігіттер, ассалаумағалейкум. Го, лайк басамыз жеге. Жашауың, брат, рахмет, жігіттер, ассалаумағалейкум. Бүгін жат бар, топ 1, топ 2, топ 3-ке, топ 5-ке. Топ 5-ке мынандай отыра беретін болсаңыз, ес адам жоқ, жігіттер. Сіздер ойлап көрің, мынандай тұр, слабий отыра берсеңіздер. Стрим бастағанда ярым сағат болды, бірақ какой-то 48 лайкпен, жігіттер. Сіздер не жат күтіп отырсыздар? Бұндайын қолаумен. Күнде қандай мен бастайтын, жігіттер? Білесіздер ғой, соған қарап көрді көресіздер. Давайте, жігіттер. Что там, 20 минут реклама көрдік қой. Реклама көрген жігіттер, ол сіздерге шанс дегені ғой. Қашан айди бересің, жігіттер. Сіздер актив болсаңыздар, біріксеңіздер берем айди. Болмаса стрим жауылады, жігіттер. Давайте, алпыс қылайық қане. 54, го жеге. Да. Жодам жігіттер, баршеге. Ассалаумағалейкум. Енді еп отқан. Біздер де енді келдік бар. Қалай жағдай? Жақсы? Жел, кейбір қырғылпақ қалпақсыла. Қалай фарик плюсті. Сіздер плюслеп кеттіңдер ғой. Ойла, го, тұрбыңыздар. Кез қайда. Кеше біздер болмағанға ұз топты бермеп тұға.
Узбар топты екі қолға бермеді. Бүгін ойын көрсетіп жібереміз көташкілерге. Көташкілер келеді жектер бүгінгі. Го, атопамкрация. Давайте жектер, давайте тұр жіберек қане. Дұрыс бұратты. Салам алейкум. Өзгеше студия алейкум салам. Келдіңдер ме? Біздің легендалар ғой бәрі. Так. Басайық жектер. Күтіп қалды, халық күтіп қалды. Халық күтіп дейді ғой ана танк дегені да. Павло алыс болды. Айти берсе брат. Павло. Яман сіз санап біле дегенсің ғой, Давайте 70 қыламыз жектер. Болмайды ғой негізі. Жақсы қалай өзің аман ба? Ербол. Да, молодец. Общение дейсіздер ғой, Давайте жектер. Давайте 70 қылайық және. Дальше. Срош, да, Фарик. Фарик, атты өдірген жанда. Артур Назаров. Гоу, Аман Абдыганеев. Қалай денсаулық жақсы ма? Шүкір, аман. Сондай да бір сорап қойыңса жектер. Мен де бір халлен олайын, қане, бір құқтырайын. Мен де адамын ғой сәрге ұқсағым. Мен де басалады ғой жектер, қызықтың бәрі. Давай мені бірінші как қолға жөрін деп қойды дейді. Ё-мое, 68 бәне жектер. Узбуларды көкесін танытып жіберейік болды жектер. Узбулар кеше 3-2 болды. 2 гол баста ұтылып қалдық, енді 2 голды беріп қойдыңдар. Не болды? 60 кетті. Екінші картаға барлық Ирокқа 60 дегенге. Оғанда кетті 60-тан хаммесіне. Бұтыс болды баста 2 гол. 2 гол кейінен 4 гол негізі ойнайтын ек, сонымен 2-2 болып қалатын еді. 5-ші партияны, 5-ші матчты іләшсізден қалдық. Топ 100 қылайық, ё-мое. Топ 100 болғанда қалай болады? Сіздер бүгін 500 лайк жинап берсеңіздер, топ 500 болады жектер. Содан кейінгі матч. Ё-мое. Фарик, өзің бересің қазір сол ерпіні. Фарик, өзің бересің сол ерпіні қазір. Кризалар внимание. Қайсы криса? Дони. Қайсы криса? Так. Го, Ербол. Го, лайк басың. Давай крисалар внимание. Қылып қысылы го. Сіздер, жектер артығында қылалы дегенсіздер ғой. Давай. Осыны дальше басайық қане. Тазын кебі қылар бар. 72. 80 қылап аласыздар қына темпте. Давайте. Узып күресі аз келеді жектер. Қара отырып тұр тек болғаны. Тек кіруге тайын отырып тұр. Сіздер ақ көріңдеріңіз керек. Го. Давайте, 73. Ай, өлі. Кәфтеме жотам. Ай, өлім десе. Қаратау! Атты өлдіресерді ақ бірағанда фонда сурет алып таса. Хайди, Бар жектер, қана көтешкілер бар. Тас кіреді. Олар үндемей кеп топтап кететін қелеген жектер. Бір емес, бірнеше командасы бар. Және бір-екі команда шақырып берейін бе сізге жектер? Шақырамыз жектер. Шақырам өзбектің командалар керек бөсерге. Газын бересер ма? Го, жектер, давайте 80 лайк. Wi-Fi-дан сосылып қалдым. Айтура фонг. Қалай бұратқар ма? Әліқам, чотам, аман ба? Қазақстаннан қонақлар бар ма бүгін? Білмеймін жектер Қазақстанда. Қазақстанда қонақлар теза шақырып еді. Бірақ сіз мүләтшілік қылапсыздар. Надасы міне ғой жектер, өзбектер. Енді өзбексен ғой? Өзбек демей не істеймін сенді?
Қалпақ сыйла, қалпақ номер 1 да, жігіттер. Қанқарлау. Бәрі енді жора күтіп отыр. Аз ғана күтті. Бүгін құлаққа отырғызамын. Болды, жігіттер. 13:37. Болды. Ебать, тихо, сыйла. Қане, қайсы команда, жігіттер? Сонша командамыз бар қалпақта, сонша. Ойын басына 80 лайк болғаны ма? 81, давайте. Фарик насист болма, бізам өзбек насист болма. Хуан Карло. Хуан Карло, сен өзіміз кісен ғой, вот сейтінш. All this for да, весело. Да. Go! Мынандай болады жігіттер. Топ 3-ке, топ 1, 2, 3 МВП-ға жігіттер. Топ 1-ші, 2-ші, 3-ші орын алған команда МВП-ларына 100 лайк болса 60-100-тен салып беремін жігіттер. Егер 120 лайк қалыптастасаңыздар, не болады? РП болады жігіттер. Балай Роман Абдуғаниев болды. Содан Фарик ойынды кәплешамыз. Фарик кеттің енді, Фарик. Фарик кетіп қалдың. Өзбектеріміз жора, мұсылмамыз бір дәулет әшеміз. Енді өзбекті өттің ғой, басқа бір затты өттің ба? Серам бір. Юслоби ба? Да, жігіттер, Юслоби. Не мұны бізде. Қарып бақсыла. Лайк жігіттер, давайте, құтырайық қане. Азыр 88 ғой, 100 лайк болса сіздерге топ 1, топ 2, топ 3-ке МВП-ға 60-100-тен, бірақ топ 1-ге 120 салып беремін. МВП алған Европқа. Сәл болса ажыралып тұрсын. Бірінші орынға бәрі жігіттер. Бұл просто ойын ғой енді. Сен ғой кеуліңе отқан, біздер емес қой. Хакер, кешек іріп еттіңіз ғой, қойын. Ілқынбай, нарбозалары. Ой бұл. Бір жүгіма, қой. Жігіттер, ярбек адам бар ма? Жігіттер, ана жігіттер, ана не ғой? Өзбек команда дүзіп атырыпты. Неше тасар ақыр? Так. Бұғана, болмаса Славия командашылар. Қой. Топ 1 қызық болсын жігіттер. Ол көрдің ба? Ол ислопи ма? Успайт. Өтіктесен айтыңар, мен тәсімет дейіп. Соған ойды айтмаудым. Самолетта сөгеді олар өзбек криза дейді. Ондай жігіттер, ондай бара бермеңдер, ят болады. Неше килл стримға очко берді біздердің баластарға. Кеше келіп стримға очко берді. Жігіттер, чатларды оқи алмайтын соншелі тез жазылсыр командамен ең үшісін алып кел алды ма? Заңын бүйсап берем. Брат, нүкістегі рас па? Қалпақсандарымыз жігіттер. Қой. Да, жігіттер, 100 лайк болса, топ 3-ке шегем МВП, 60 и топ 1-ге 120. И болмаса, 120 лайк болған кезде, РП. Болмаса, қадыңбыдей, барлық Европқа, топ 1-де барлық Европқа МВП-ға 60-тан, МВП-ның өзіне, топ 1-де барлық Европқа 60-тан, МВП-ға 120. Болмаса, топ 5-тегі барлық Европқа 60. МВП-дағы. 120 лайк болса не жігіттер? Сіздер қалаласыздар ғой? Ассалаумалейкум, қандайсыз? Уалейкум ассалам. Хамес легенда қазір тартып атыр қауіпті. Уай, бұл Хамес легендалар келді жігіттер. Қашың шетке. Зафар, ассалаумалейкум, қандайсыз? Жақсы, шүкір, алай амансыздар ма жігіттер? Уалейкум ассалам. Баршаға ассалаумалейкум кеп отқан. Қалпақтың қай жерінде тұрасыз айтыңыз.
Так. Кім қаяқта тұрады жігіттер? Ең ақыры болып мен айтамын. Қайсы команда қаяқтікі? Қалай брат? Амансың ба? Стримге үміт шаршама. Рахмет, Ереке. 100 топке шекем 60 қышыш. Давайте сіз 500 ай қылың, мен сол кезден бастап барлығына 60 сатып беремін. Ә? Дафар будет лишний час. Я. Как? Хожу туда. Дафар, ага. Го, тут Назаров. Давайте життер, жүз. Тап құлақ қыламын. Фарик салғайт бұрады. Және жаңағы өзбек хакер деп уақытта айтатын едік. Өті көргенде еді сол 2006. Ертаман деді достарыма. Балашылар. Қақтын да ойырсыр, сондай кәпірерді. Тия маза. Так. Герачка. Герачка дегендей болды ба. Жігіттер, сол барлығыңыз бірігің. Одан кейін сіздерге қойылатын сөзді болады. Ол сіздерген активтігіңізге байланысты. Аспаннан келмейді жігіттер. Сіз актив болсаңыздар, болды. Біздер лайклар гүмбіліп жасасаңыздар, соншелік призовый болды. Өсе береді жігіттер. Еба, давайте 99 болды. Давайте 120. 101, давайте 120 жігіттер. Қаласар ма? Давайте жігіттер. Жарып тосаңдар. Бір 120 лайк болсам, мен Қарылпақ Киберді игрокларының жаңғаны көрсетемін жігіттерге. Да, кеше 2 матчқа да топ айналып кетті жігіттер. Болды, сіз 120 лайк жинай аласыздар. Давайте сіздер. Жоғарыда 500 лайкқа жігіттер жинай алмайсыздар, Оған қиналасыздар, Так. Сейчас сіздерге 120 опрос жаратып беремін. Міндет қайтып бересіздер. Давайте 120 қалып тұрмын, мен сіздерге опрос жаратып тұрмын, жігіттер қайтып берейін деп. Бұр жеді, сіздер қытыра дегенсіздер ғой. Мен жігіттер топ 1-де постоянно сәл бөлек көрсетемін, себебі оған бәрібір 600 бөлек салып беріледі. Себебі топ 1 бол. Давайте 120 жігіттер. Давайте 120 қалып тұрсамыз, 110 болды жігіттер. Жігіттер, сіздерге опрос жаратылды, сіздер болған дейін не қылың? 120 қалып тұрсаң, маза атылып қаласың. Қойы. Go, аха.
Бұл қаласын ойнабай тұрып қалай бол. Бұл қала берем аха. Темаза деген жарып тұрса чиктер. Самолетті боксыз қояқ жеге. Тимур Газиев. Да. Қарпақсыла деп бақырмай сармай жиктер. Вакансия атасы шеші Қарпақстан үшін 500 лайк болды. Көрама. Yaxşı, taslayalım yapma. Sen küte demo olup dur. Sen Dubai'ga жіберейін. Молодец, қарекең. Басылыңыз 100 лайк, да, 100 лайк жектер. Бос жақтар хайран қалсын жауаппын жектер. Сол үшін сіздер жауап болсайсар. Әмелді көрек зайып алып Испанияда. Да, Хон Карло, сен ондай емес едің ғой, сен күшіп кеткенсің ғой. Өз адам аз емес жектер. Адам аз деген көресіздер қазір. Барлығы стартта тұрыпты бұғана. Мирам Алимов. Кеңді қыламыз бала. Қоши. Сәден қайқы түсіздер. Да Иван, болмайды ол ақа. Сәміз сен болды ақа. Давайте жектер. 110 болды. Тастаса, аха. Просто... Сергей, как... Жоғардағыдай пресума берілсін ба жектер? 120 лайк. Давайте. Қылтылсақ. Ой, неше матч ойнайым селі. Так, насал самсыз. Жоғарда сөйлеп тұрғаларына қараса бізден өте сөйлемедік. Хон Карло. Бұлай айтылған сөздерге әтібар бермеңдер сіздерім, басаңызам. Давайте сіздер матчта исалпасамыз, жектер. Қалай де салға қармақ бар бол жектер. Біздердің балалар ендегі батырыпты. Жектер, қазір матчта бәріңіз исалпасасыздар. Қармақ топ болан ба, өзбек ба? Достан, давайте жектер. Гоу, 114 болды. 117, 120 болса сразу кете берем сұрақ, жектер. Давайте, аз ойында сөйлесеміз қазір. Соңынша айтылған кәптерге бәрін естік қой, бәрін көрдік қой. Давайте болды. Жектер, сәлем көп сөйлей бермең. Давайте лайк басып, қолдап, біздерді настырында көтерілсін, қызық болсын, бірінші матчтың өзінен баслақ. 120, давайте 3 лайк қалды жектер. 3 лайк, изи, давайте. Жеттік қой сонша жерге дейін, келдік қой енді, 3 лайкқа. Давайте смело. Топ 1-ге 125 жектер. 120, анау 1 ғой. Ондай емес жектер. Мен жүрегім жармаңдар. 120 емес. Топ 1-ге 120, топ 2, топ 3, топ 4, топ 5, MVP 600-тан жектер. Бүгін бірінші матчтан басып басқаша ғой жектер. Кеттік, easy. Сіздерге ID берейін ба? ID беріп тұрсайын ба? Ма жектер. 979-03-40. Давайте жектер. Рак. Бірінші матч. Ой, жозай, 120-ны жетті. Ар жағынан өтпесе, біздердің балар деген. Бірдік дегенді көрсетеді ғой. Бәрі атысыңға жектер енді. Болды ғой. MVP юсылар гарантиялап алдыңлар ғой.
топ 1 көржімайыз, топ 2, топ 3, топ 4, топ 5 MVP-лар 60 ұсталады. MVP дегені ең жақсы игрок. Давайте, жігіттер, алдына шыққан құлақ. Енді дым емес қой, жігіттер, дым емес қой. Құрмет болу керек қой. Ой, қорта өлмең болар. Уже қара игрок. 1.23. Яр бұл қандай не қанқа алдына шыққан құлақ. Көп кеттік бұрат сияқты. Давайте. Жігіттер, лайк баспауылар қызал қалсап кетеді ғой. Серьезно? Аха, GTM, Альфа, Hero, 95, XO, МКЗ, ПТГ, ИТ, NX, Титан, У, Альфа, NG, ДС, Арикс, Д, Фонкало, Д, Хонбека, НС. Жігіттер, короче, 8-ші командада, міне өзбектер. Давайте. Өзбекстан суретін қойып, Қарбақсала деген қалай кетті, жігіттер? Ирбек, Павла, Оразбаев, ТБ. Біз орнымыздамыз. 1 КП, КР, Стар, DWG, РС, Хакер, НКС, МР. Уже 71 игрок.
حيرة تيتا بلجي حيرس وصاكا كفا خامو ام كزا الفا كار كا استورتي اس ده ايش ده زور ده Давайте ERP oynatasın bay 200 like болса да жігіттер ERP сіздер үшін 200 like болса ERP беремін. Екінші матч басталама дегенше 200 қаптаса алсаңыздар ERP и мен де поддержка беремін ол үшін мотивация беріп отырамын. Давайте басың деп. Так, уже 90. Уже 94, бізде 2 минут қалды. Әркім соло игроклар, команда соло игроклар, командасы бар жерлерге барып тұрмаңлар,
жігіттер, лайк баспасаңыздар қызаны сасып кетеді ғой, абайласыздар. Серьезно, жігіттер? Лайк баспасаңыздар қызаны сасып кетіп, болмаса телефон алмай күйдіреді ғой. Сұлтанбекті шығарып жіберем. Неге шығарып жіберем? Жігіттер, олар сөре адам ғой. Қалай ол 99 уже 100 болған кезде бәрібір басқа игроккер болады. И тегілеріңіз арқылы, ол сіздің шығаруыңызға хақыңыз жоқ. Ана әжелдерге айттым, жігіттер, қосып берген жоқ. Уақыт болды. Баршыға үміт ер болсын, жігіттер.
Так, жігіттер, баршаға ассалаумағалейкум. Қалайсыздар, амансыздар ма? Жақсы жетіп келдіңдер ме? Неге картаны көрсетіп қойсыз? Картаны көрсетпей жігіттер. Затты көрсетейін. Ассалаумағалейкум баршаға, ребятам көмет пинна келді. Біздің легендалар жиналып отырды. Так. Так. Бәрін көрсетеміз. Әзірде жел. Кумулятиві. Еспорт. Минус па не уже? Чудо. Как ең қызықлы, ең сұралар бар қазіргі матчта себебі ол жігіттер. Так. Өзбектер бар матчта. Ажел. Эвил Отилон. Атлас. NGX. Эна. Медведь. Эвил Отилон. Страх. Эвил Отилон. Бар. Столак. Аяқ жерден үзілмей құлады. Бұл жақта жел, бұл жағдайлардан пайдаланып қала алса болады. Человек өткен. Бұл жерде Эвил Отилон минусқа шығартылды. Жел не істейді? Жел не мақсатпен келді бұл жерде? Кенжеев. Бұл жақта және солы игрок. 21 команда 64 игрок. Командалық ойындарды көруімізге болады. Ита, Гавер, Алико. Құралбай. Бір емес, екі лақ. Бұл кім? Макей. Маймыл. Бұлай қойыпсақ бұлай. Дауыс Асендам. Дауыс Асен емес. Дауыс қалай Асен болуы мүмкін? Аха. Маймылларды сәкір жүр мұна. Так. Так, десек орша болып кетсе. Құрал, шах, DWG, Альфа, XS, DSS, UFA, және NGX, Мадара, Hugo, Едіге, RX. Уже бұл жерге Генжаев. Так, кімдерден? Висев, Веспо, Барселона Капонда. Байт, мистер Таулы. Так, кімдер? Хон Беки, Хон Карло, Нотариус, Хон Фури, Хон Беки. Как життер? Не Туркия, уже өзбектерде бар. Next, тоже Ярангел. Да, я. Життер, ешқандай Ярангел емес. Одан кейін Шерамар, Шерамар, одан кейін Шерангел. Никакой тебе дефинзии. Давайте веб бар, и он ХП, Пабло, Висев, Веспорт. Время сик командасы бар. РС, Да, өзбеклер бар. Окей, Абу, жеткер. Да, жеткер, ешқандай сөзсіз юсилар, отқан юсилар барлығы өздеріне есер беріп жеткер беріліп отыр. Телеграм лишкасына басқасын бірге жағдайымызда өздеріміз барып береміз ғой. Қазіргі бірінші матчта не болды? Сіздер активлік болып, активлік көрсетіп, жар тостағалары сесауына топ 1-ге МВП-ға 120, топ 2, топ 3, топ 4, топ 5-ке шегім алып сөз жігіттер. Найк бар ма? Найк жоқ. Что-то қорқып қалды олар Найк деген. Білмеймін. Да, Hugo. Айназар.
MP45, Herons, Fresh. Juda zo'r. VCF, ko'rsatdim Victor Parlon. 18 komanda 54 yig'roq. Komandалық ойын сызығында тұруға так. Хантерлерден Смокер ғана. Дони, Зиктик, Фанатик. Лайк басып, подписаться басуды ұмытпаңыздар жігіттер. Ағайлар, достар, інілерім, ажапаларым, қандастарым, как бізде барлығы бар. Әсілге ағаларымыз да бар, кішкентай інілеріміз де бар. Әммеге бірдей жағу керек. Сол үшін ешқандай сөгіс, сексуальный затлар ешқандай болмайды. Бізде барлығы бақылау астында. Қазір таза қарым-пақша сөйлейтін болсақ, бізде қарым-пақша стрим. Қарекен киберюрухлармен бірге, ұйқылаватқан Альфа Турамен бірге. Чөтті бір зат штанына бір сықып қойғанда жерге қарап тұрған. Виктор. Виктор. Маған тимеді. Так, Монкей. Монкей емес, Монекейін ба, қандай? Монкейін ба, қалай? Түсінбелді. Жаза жақ қойған басылып кеткен ғой клавишері, Монкейін. RS 95. Елі сол тастауы, бағана сол таста еді сол игрок. Осы жерде 2 игрок өлтіріп, және 2 игрок өлтіремен осы жерде тұрсам деп ойлап қалдым. Бірақ, жаман емес. Ниет әмелге сайын тұпты. Ниет оны кемесі менікі. Как, екі ног. Сен маған қарсың. Окей. Как, және. NKS 95, TH, XS, KR 95. Аха, бұл жерде KR и 95. Бұрзаты сезгендей болды. Машинаның итімен келді ғой бұл. Бұл как? VCF, или файтта кіріскен жоқ VCF, eSport, командалық ойын осы жақ. Сөйтер одан кейін ең арзан, ең тез, ең сенімлі юс бізде, келе берісі. Өлдім сонда қалдым. Как? Прав қашып жүргой бұлай екеуі. Мен де паблик ойнасам сәлмен бірге, как прав ойнасам. Сөйтіп қашып жүрсем ер. Қайда қашып жүрсем өмір азамат. Так. Басқа әйбім жоқ. Сіздер күшсіздер. Так. Ярас. Херо. Пешенькас, иксо, маза, бой. Топ-1 VCF, давайте. Дони, Смокер, Тейч. Да, життер, соның жері қиын алдынан топ-1 алуға. Алдына айтуға.
Давайте жігіттер, лайк басуды, подписаться басуды, и комментарий жазып жігіттерімізді қолдап отырсаңыздар болады. Басып ұмытпаңдар, жақсы көрген қызыңыз тастап кетеді жігіттер. Сондай жағдай болып тұрды қазір. Да, именно сондай. Килл қалмай өліп кеткен рухларымызды. Себа, коммент жазбайды, лайк баспайды. Қолы айтып бір ошибкасы бар. И потом оның жақында және бір ошибкасы пайда болады. Ол қыздар тастап кетеді оны. Жақсы көрген қыз сөйлеспей алады ғой, так. Кім мынау? Ей, Хон Карло. Узбеке. Онфуре. Нотариус. МС. Жігіттер, өзбектер. Ебать, жігіттер, өле ойың мынандай өзбектер. Сіздерді кулак етіп жүр жігіттер. Көрдіңдер ғой? Қалай жігіттер, қалай шыдайсыздар, Ава, өзің сіңірқанызбен атсың, күштің бәрін кетірің. Басқалардың қасына индийский кино ұқсап өтіп кетің. Yaxşı жаман емес, елем. Сенетін еуроқтарымыз бар. Мазабой, Queen, Gusto, тұдайым. Бұл жақтан тек Мазабой ғана қалды. Ютубта бір қанша ойдылары берген, бұл Мазабой. Мега жуатыз телефон заряд толғаннан кейін басай қылдым. Байрон Домбрасовтың айтқан тыңлап, соң телефон заряд толғанда қарап отырам шектер, ашма? Қарасай қайында. Ай, Байрон өтіресің, онда әже, менің телефон заряд толғына басқасы не олғанда қарамайды ғой бұлар. Мазабойды алда олай жатқан кеспейді, қаш. Дони еді ба? Дони емес. Виктор Дони. Дони Викторович. Так. Есеп. Вип күндер менен. Монстер, Пабло, Хамат, Мейірбек. Және. Висеп, Тануа, Хон Карло. Кім сен? Карлостың қасына бара тұрды. Как? Хон Карло, минус. Давайте кулак. Хонбеки. Нок екен. Жігер осындай ойнақта жігер азер атылсар еді дроп аштыңлар басқа автомат бәрі жатыс бар. Енді давайте, мәрқа деп отырған кезде жігер. Олан жұмсап тұрады ғой. Как? Поддержкада болыңлар жігер, айымыңлар. Поддержка дегенде. Бәрі өзіміздің бала. Доказа кайф етіп ойнайсыздар жігер, ешқандай жағдай болмайды. Граната. Айназар, Херон. Ақтан көре услуги күйрокта. Өзбектерге қарсы Узбак кулак берің. Давайте зектейіктен. Поддержка. Тағы кімдер бар жектер. Поддержка ол сіздер ол. Сіздер именно қарап отқан 17 қара көзден. Давайте жектер поддержка беріп отырын. Еуроқларымызда жақсы ойын көресер. Мынандай жақсы ойындардан. Ақырап өтін. Не ұстатырасында? Хакер. Надо. Ебай. Жігер, мұнда Өзбекстан командасы және бар екен. Қаяқта Рожик. Рожик қаласындағы. Майор. Техничный өтіп баруда. Біліп қойдым ғой. Бір қарағанда білем ғой. Картаға қарап тұрып білем ғой мен. Как? Күшік амыл жыбырлап тұр ғой. Тойып тұрып тұрып ғой күшігі да. ХП, НКС, ПТГ, Херо, PTG. Қалай либо жақсы, Бернард. Бәршеге. Ассаламу алейкум мен деге отқан.
сіздердің қолдауларыңызға мұқтажбыз. Келіңдер бізге қосылыңдар жігіттер. Как бұл қампа киберспорт өзімізді қолдаймыз. Жігіттер узба кулак берің лобби. Давай. Так, қарпасылы жігіттер кеттік пе. Бұл жерде мұндай Қырғызстан болатыпты. Гасфарик қазір. Хело Рустан. Пиццаға заказ беріп келдім. Там жігіттер, давайте өзбек игрушыларға бермейміз бүгіннен бастап ешкімге. Жігіттер, одан кейін керектілі бізге ең жүрегімізде командалардың арасына басқа командаларды қоспаймыз. Неге қоспаймыз? Себебі бізде жоқ команданы қалай қосамыз? Бізде актив командар бар, 95, басқада PCF дейтінде. Көп қой бізде команда. Короче, МКС, РК, XS. Оларды қойлады. Неге? Күндергі болды, басқа есеп керек емес. Бізді іспен дәлейміз. Активтік сапына қапылада командасына қосы жақ. XS, NKS, RK барлығы жігіттер. Көріп тұрсыздар, барлығы бір команда болғанмен ешқандай разница жоқ. Барлығы соларды инфо беріп ойын ойнайды болды. VCF. Екі команда. Фул. Бізде қызық жағдайлар. Мынандайдың көп болған жоқ еді. 4-ке 4 қалған жағдайлар жүде аз. Менің командам не? Қонқарлы, де. Болды, де ма? Неге де сол? Басқаша өзгерту болмай ма? Қонқарлы. Неге именно де? Молодец, активсіздер, бірақ шайып кетпеңдер. Өзіңіз хабарласпасаңыздар, мен қайдан білейін? Барлығыңыз де болып тұрғаныңызды жақында ғана білетін, алдыңғылар шашылып білетіңіз ғой. Бір толық көрсек, мынандай команда бар екен ғой деп қоямыз.
Давайте, жігіттер. 12, 15. Енкес, рампейдж, аха. Джасик. Лок, рампейдж. Бұл жүрісің қате. Ондай сен ашық. ECF, eSport Europe'lar өтіп жол. Сені жүріс қоймайды. Херон, Фурхан. Ебай, Фурхан қандай дұқпен барып біреуін қылып қойды. Және әрекет ете жақ. Қол терекпен машинаға қасадықты. Как? Тек суреті барлар қосыламыз. Бізге сурет қойып сурет қойын өзім қосыламыз деген бізге милет үшін қосыламыз кереміз екен. Бізде де қалай қосылса. Практика ойнайсыз бұл да. Бізге ешіне есіп кереміз. Сурет тұрған ғап жоқ. Компьютер ойнау өзімізді көрсету басқаларға үлгі болу, ямаса басқалардан үлгі алу. Айназар. Фрэш 15-ші жемейді шығады. Жасиктан оқ. 3 командаластан оқ. Ерлан, менімше тупиц етеді. 2 команда. Күштер тең почти. Ерланда жан бар, бірақ бір өзі. Минус. Не өккетті? Алдыңлар, бірақ жігіттер. Қазіргі матчта сіздер активлігіңіз байланысты, сіздер шарпы сағаларыңыз үшін. Фрэш, Херонс, Айназар, Рампейдж. Қазірде топ 1 MVP алған игрок белгісіз. Себебі, бәлкім Херонс алып кеткен жер ешке болып. Уронның бәрін алып білмейміз. Бірақ Фрэш, Айназар, Рампейдж. Үшінің біреу MVP алды. Бір жүгмайы сұтып алды. Одан да бөлек жоғарда опросқа байланысты. Топ 2-дегі игроктың MVP 600, бірақ топ 1-дегі MVP 1 топ 3-дегі игроклардан менімше ексіз қалын. 600, топ 3-де, топ 4-де Алимов да, до Алимов па қалай? Менімше сол 600 алды. Топ 5-де. Оған ХП-дан 600 алды. Короче, жектер, топ 1-ден топ 5-ге шегем. Топ 1-ден топ 5-ге шегем. 600, бірақ топ 1 MVP 1 Себелі сен мажыралып тұру керек деген мақсатте. 1120 емес, 120 шектер. Жоғарда 1 мен 120 арасы сәл ашық көрінбей қалған. Фрэш, Херонс, Айназар, Рампейдж 18 келмен топ 1. Главный жектер өзбектерге топ бермедіңдер. Молодец. VCF eSport, Жасик, Ерлан, Фурхан, 8 кел. VCF eSport'та жаман емес. Топ 2-де топ 3-де болса DSS, Құралышы, TWJ, XS, Хан, Альфа, 3 кел, жаман емес, топ 4-де. Жеткер, Алимов, Абугол, лидер, Аха. 7 кел, топ 4-де. Топ 5-де болса Уақыпа, Веб, Мейірбек, 4 кел. УГП, Хакер, Надас, Сенатор. Кел жоқ қой. Топ 6-де. Өзбектер, Аха, РС, Потага, НКС, 3 кел. Топ 4-де. Топ 8-де. Алекс, Дони, Алекс, Смокер. 6 кел, топ 9-да, НКС. 4 кел, Аха. Топ 10-да, Окей, Қарапасыла, Майор, КМБК топ 10-да, 1 кел. Хан Карло, Хан Фури, Хан Бека, МС Наталиус топ 11-де. 7 кел, топ 12-де, VCF eSport. 1 кел, Кингтон, Хамо, МКЗ, КП, МКЗ, Аха, 2 кел, топ 13-де, топ 14-де болса. Сомаза 95, ТДМ, Форбос, Аха, 0 кел, топ 15-де, Жүйтерам 0 кел. Топ 16-да, РС, 5 кел, топ 17-да, ИТА. Ютубта, примерно, яман ке, 2 кел, жақсы, 18-де. НЖ, Алекс, ТС, 7 кел, 19 орында жіктер, 4 кел, 20 орында, 2 кел. Мәселен да жіктер, Бетленский, басаман сериозына, мұнау незатына ебірдің ортасы. Сондай өмірден сондай сар ма? Бір ауыз А деген харпі зордан сөйлейді, именно сол болады жіктер. Тур ма? Именно сондай қойып алып өзіне өзі сәтілер. Олай өзі саған ол қате ол. Именно басқада бір практикалар бар қарылпақта.
Bizdiki endi ne uchun birinchi o'rinda turadi, ne uchun obro'li turadi? Себебі bizde toza qaraymiz, bарлық onday zаттарға. Прямо айтамыз жігіттер. Башқасы болса айта алмайды. Соны қарап отырады, что-то. Не знаю, не тәрбие жігіттер. Бізде үлкен ағалар бар, кішкентай қандастарымыз бар. Біздерде сыйластық бар. Біздер өзіміздің қадірімізді өзіміз білеміз. Біздерде именно олар шығарып жүрсек те, орнына нормально өзінің қадірін білетін игрокларымыз келеді. Өсінде істейтін. Соның үшін де өсеміз жігіттер біздер. Да, контроллаймыз, бірақ арасында кетіп қалған енді 100 адамды контроллаған кезде арасында қателіктер болады жігіттер. Бірақ мынау өзі үшін үлкен қате ғой, өзі жоқ кеткенге. Дегенмен біздер практикта олай фото қойып алып, онда сексуальный фотолар қойып, менің көзім не қылып қаратып отыра алмаймын жігіттер. Evil not yolан, давам етеміз. Құрат eSport қазірде 2 килл мәжмө бірінші орында. Таң қалдырда 22-ші орында Evil not yolан 2 килл. TWG топ 23-тен 0 килл. NX GTA Titan 24-ші орында 1 килл. S4S Simple'дан 2 килл 5-ші орында. Топ 1-де болса Fresh Herons Айназар Rampage жақсылығын көтеті 18 киллмен топ 1. Дұрыс. Кеттік, жігіттер. Білемін сіздердің қолдағаныңызды. Сіздердің қай жерде дұрыс, қай жерде қате дейтіліңіз сіздерге иммуны. Енді жатырман сіздердің де артыңыздың арасында сөйлеп қойғанымдай болып кетеді. Сол үшін дұрыс сөйлеуге әрекет етемін жігіттер. Сол үшін ондай сексуальный некі қоймаңыз жігіттер жаңағыдай. ТБ-доне туран бөс 5 килл көп килл қылған егерді. Да, командалық ойын болғаннан кейін килл көп болмады. Өзбектерге ұлма топ бермең. Давайте жігіттер, өзбектерге топ бермең ұлма. Топ сілерге жарасады жігіттер. Так, это фреш режима. Давайте жігіттер, кейінгі ойынға таймымыз ба? Біздерді уже басанады. Сіздерді көп күттірмеге қалды. Себебі бұл қалпақшы прақ. Біздерді сіздер жақсы көреміз. Біздерге сенесер. Сене қамыз. Либо донат оқы. Донат! Донат оқимыз қазір. Қарап тұрын жігіттер. Мен донат те. Отдельный оны. Тібармен оқимын да. Так, бірісінде қарап өткіз жібермен. Екісінде оқиман жасылап қойып жігіттер. Так. Біздер не қайық? Практаш қояқ. Что там? Найт келе жақ жігіттер, найт. Өзбектің кланынан және что там жігіттер күштер келесі жақ и практик өзбектер басып кете жақ. Ол анық зат еді. Алло. Прямая черта регион сила 95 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 прямая черта регион. Давайте жігіттер. Давайте 160 лайк, кеттік дальше. Басаймыз. Хомфуре. Давайте ойын қысып отырыпты. Қыздырғанда темпті жаздырмаймыз. Как? Және. Регион сила.
95 монстер. 95 регион сила. Молодец, от души. 95 прямая черта регион сила 95. Донат көп бізде, донат көп келеді. Ұйымына бәлем бір бөлеген 95-лер жібереді. Черта регион сила Көп 95 қолайды. прямая черта регион Да, сила қолуымыз керек. 95 Рахмет. прямая черта регион Сендейлер сила үшін жетеді. 95 прямая черта регион сила 95 прямая И- черта регион сила 95 прямая черта Кейінгі регион матч сила жіберейік жігіттер. Давайте бір 95 залпысақ прямая қыламыз. черта регион. Басалым. Так. Давайте жігіттер, бір залпысылай қылтылсақ қане. Дальше басамыз. Қыздыруымыз керек. Болмаса алып сүйес жігіттер. Әр матчқа бір жұма Юс и топ 5-ге шейін алып сүйес, болмаса әрпа қою жігіттер. Бұл сіздерге байланысы. Отыру беру болмайды ол. 95 сила Монстер, 95 чуть-чуть сила аха. 95 Досы сила емес, не қылып жүрсің 95 онда, сила қарпақта. 95 сила. Досы емес бар, онда өзбекке. Досы еместер. Яқ, жігіттер. Қытай баса ұрған ғой, монстердің. Монстер, короче, өзіміздің көркілдің балалары, олар қарғалпақ. Аха, 95 кинг. Что там? 95, как? Ол өзіміздікі 95 сила жиге. Как? 95 сила 95 сила 95. Давайте, жігіттер, бір залпысайық, давайте. Айди бер, айди жігіттер, бір залпысайық. Сіздер бір-біріңізді қолағанда ғана, сіздер біріккеніңізде ғана айди беріледі. И болмаса, матчын закончен уже. Толстат прак. Так. Көсу болу керек жігіттер. Қарпақтың қайжен финна қойы ондайда басымыз бөлегалар. Болмайды. Давайте жігіттер. 160-тай қылптасы қане, бірге. Қырлың, лайк, подписка, коммент жазып отырамыз. Давайте жігіттер. Әділбек. Монстер. Қойша. Монстер, қой, сен өзіміз кізең, одан кейін. Өйдерде жақсы да бар, жаманлар да бар, сіледі айнетайын деген. Ешкімнің ондай провокацион, как сөздеріне ермеңдер, и матчты көріңдер, өзіңіздің жағдайларыңызды. Ол сонша кәпір керек емес, ол матчты өзіңізді көрсетін ғане, матчты. Жаңа ойында көрдік қой, кім топ ойдайым ол, сол. Давайте жігіттер. Давайте бір залпысақ қылайық, баса жіберек қане жігіттер. 157. Қане кім топ қане, кім қайсы команда айырат жігіттер. Мен жігіттер, мұнда практа отырмас, ешкім жоқ, сіздерден басқа ешкім кірмейді. Адылбек, ой. Давайте жігіттер. Давайте, 160. Кеттік 170. Дальше.
Өсеміз, домла. Опай, что там? Номер бер, аз үйіңе барамын жігіттер, да? Кейінгі модель бер маған. Модель бұл жігіттер, актив берем. Давайте, жігіттер. Давайте. Az ko'ryapmiz jigitlar. O'zimizniki boshqasimi? O'zimizniki bo'lgan jutdi ғой jigitlar. Nega bunday javob olasan? Давайте 160 bo'ldi. Давайте 170 qilamiz. Дальше o'yin qizadi hozir jigitlar. Al, endi bari zatonni qasir olamiz hozirgi matchda. Как? Да, отклонюсь, жигитlar. Админ, Telegram kanali, Telegram gruppada. Давайте o'zingizga группа bu yerda ссылкада o'tesizlar. Azal qo'yinglar tazmingilar ko'p. И kanalga a'zolikni unutmanglar. Extraction Game kanali. Har joyga ko'payganimiz zar qo'yinglar jigitlar. Sizlarga. Eğer qo'yimizdan как so'ng summasındagi pullar qo'yimizdan hech qanday jalb qo'yib to'xtamaymiz. Sebebi bizning ag'aylarimiz aktiv qo'llov deganda jigitlar. Bizlar bormizku deb turadi. Давайте 170 qilamiz jigitlar. 168. Давай jigitlar. Boslashimiz kerak, vaqt ketib boradi. Bye. Oh, jigitlar. Men monetizatsiyadan o'tib ketdim jigitlar. Ебать. Sizlarning aktivligingiz orqasida jigitlar. Молодец. Вы стали партнером YouTube. Молодец, жигитlar. Как hozir g'ana esimiz keldi. Серьезно, jigitlar. Как? Ayron bo'ldim. Sizlar osmonda aktiv bo'ldingiz barlig'i. Ayirib beramiz-ku. Gruppa jibrimba, kanalga jibrimba jigitlar. Жігіттер, серьезно, мен монетизациядан өтіп кеттік біздер. Давайте 180, давайте құтырайық және. ID, давайте. Go. Да, призовой фото, және де өсе жігіттер, сіздер үшін барлығы. Айтып тұрмын ғой жігіттер, барлығы ойланған заттар, барлығы біздермен бірге болсаңыздар кем болмайсақ. Ебать. Айран қалдым ғой. Аяқ астынан ғой қазір кеп қалды жігіттер. Ебать, жігіттер. Кеттік, 180, давайте, жігіттер. Давайте, молодец, сатылады дейді.
өтіресіздер жігіттер, ай. Осы отырған жатыр еді, көпшілік жасырады жігіттер. Барлығын айтамын, жасыратын ешат жоқ жігіттер. Барлығы сіздердікі, барлығы маған қызықты емес, мен өзім жұмыстарым бар сіздерге. Юстон болсын, Итанап деген болсын жігіттер. Барлығы сіздерге сарпланады, барлығы расчетланған жігіттер. Тинешкен барлығы сіздерге береміз. Еніңіздер еріп тастап берсе, бірақ бір ешмейсен ба? Еніңіздер аймағын. Барлығыңызға бір жеттен беріп жігіттер. Просмотр көреміз жігіттер. Бәрін айтамын. Бәрін аналитикалық шығатыз. 170 жігіттер, давайте 180 қыламыз. 175 лайк болды. 200 болса және жігіттер аяқпа. Кеттік 180. Тел заряд 90 болды. 200 лайк. Жаңа бала ғой. Біздің телефон заряд толған дейін бассақ деген бала ғой. Жігіттер. Бай. Давайте жігіттер. 24 минут ішінде біздер орлап тастай аласыздар. Давайте 180 қылып тастайық жігіттер. Адмиралға брат болды. Адмирал Ерназар Айманов болды танимын. Бәріңіз танимын жігіттер. Барлығыңызға тауар беріп, барлығыңызды қараймын. Бәріңіз біргесіздер ғой. Кетті. Давайте, жігіттер. 180, 177, давай, 3. Жігіттер, сіздермен өсіп отқан ең алды YouTube канал боламыз құда қаласа. Басқа әмме жөнеліс бойынша ең алды канал именно өздер болсы. Не только PUBG. Давайте, 177 жігіттер, отырып қалдық қой. Давайте 180. Мен Алматыдан ауылдың 1 сағат алдын жүреді. 11:37 өтті. Азанда жұмыс. Үзілі болсын, 11:37. Россиядағылар ғой құтырып отырыпты. Себебі ол жақта 8:37 жігіттер, сенесіздер ме? Бізде де 10:37 ғой. Москвада 8:37. Бірақ Москваның жұмысына мақсатымен жігіттер. Балалар жол болсаңыз, ойынды күшіңізді көрсетің, қызықлы болар еді. Давайте сол қызықлы болуын жігіттер. Эмоциялардың бәрін ұстап қаламыз, тоқтатпаймыз. Болатбек 95-тен айтқандай ойынды көрсетеміз жігіттер бәрін. Давай голай жігіттер. Жатты толтырып тастаң. 178, 179, давайте жігіттер. 180. Что-то жігіттер 200 жеткіз алмайсыздар ма не? Нөсерге әрпі берейін деп. 200 жеткізгенде сонда әрбір матч үшін әрпі кетіп отырыпты да енді. Неге бірінші матчта әрпі дейсіз, әрпі емес. Жігіттер, топ 1-ге 100 қойыз, топ 2, топ 3, топ 4, топ 5-ге 600-тен берілгенде, ол есаплап көрсеңіздер, әрпінің юсыйынан да көбірек юс салынып отырыпты. Беруден кемісіміз жоқ жігіттер. Просто так жігіттер. Партнер ютубе оң болсын, рахмет, Тимур Генжеев. Так. Таңға, айранға отырмын. Аяқ астынан кеп қалды жігіттер. Мен ондай күткен жоқпын. Бірақ топ 2 болды, ешкім скрин алмаса күйіп кетеміз бә? Яқ, кеміздер. Ютубта тұтты ғой, ол не күйесі жігіттер. Мен даже не только телеграммысы білсем, телеграммын хабарласатпын, не только жігіттер. И мен сіздерге барып PUBG никін салып, PUBG негізге дейін барып отқан, аралаңызда барып отқан болса білесіздер, и кім МВП анық сорастырып 600 болса, какой-то 600 болған мен болмасам, өзінің несібесі болғаннан кейін кім МВП деп басқа игрокларам өзінің жорам ғой дегенде ғой. Біздерде барған жүрсек, бәрі қарпақшылық етіп қалады. Соған жорасам ап кетуі жағдай болады, бірақ оғанда үмканет қалдырмаймыз. Ондай жағдайда қалдырмаймыз. Как именно МВП алды ма, МВП алған игрок соның өзі алады юста. Тұрады каналда бір айдан кейін алсайым, бір жылдан кейін алсайым.
Енді бір жылға дейін жігіттер білмеймін енді. Қолымыздан келгенше қашан алып кетсем береміз. Бір жылдан кейін қандай жағдай болады? Бірақ сіздер тоқтамасаңыздар, біздер бәрі істейміз. 181 ма? 190, давайте жігіттер. Құтырайық қане. Мен сіздерге 200 болса ERP бере жоқпын жігіттер. Болмаса ойын бастай береміз, ал сүйіспен жігіттер. Қолауларыңызды лайкпен көрсетуіңіз керек жігіттер. Какой-то лайк. Сол кезде как әр 100 үшін лайк кетіп жатыр. И басы жақларда жігіттер, какой-то бір түсініксіз бір затлар үшін жігіттер. Қақта бір андай бір PUBG бірдей каналларға бір әр 1000 лайкқа бір ERP деп қояды ғой жігіттер. Ол затлар болмайды ғой. Какой-то 100 лайк үшін жігіттер, давайте. $200 болса конкретный жігіттер, еркекшеге. 200 болса ERP. Давайте. Қалайсыз, брат? Жақсы, әне біздердің балалар енді келіп жатыр. Сенсеңіздер болады. Барлығы айырту sayады. Стрим қойып сағат жинадыңыз ба? Сағатты жігіттер, сағат дегенде айыр жібердік жігіттер. Сағат деген күніне қанша сағатты жинадық біз деген. YouTube партнер болды жігіттер. Қазір 200 болсаңыздар, 200 лайк қылып жіберсеңіздер, сіздермен бірге дальше ERP-дан ойлар және давам етеміз. $185, бір қапте тұрғайлы. Айназар, бартан кедетті. Болмайды ғой енді. Винсей, шотан, кейін карта ма? Нема? Кейін карта. Біздерде Ширамар картасы, Ширамар деген карта естіп көріңдер ма? Бұл біздерде бар, қарынпақта бар жігіттер. Қазір әлбетте 200 лайк қыламыз. Давайте, оға шеке, телсаратты және бөлі. Жігіттер. Ебай, сон жайлы прикол қосыр. Адамда айдейтасан қарпақ көзе маха. 200 лайк наберем. Да, 200 лайк easy наберем, жігіттер. Наберем деген сөз дейін дейсіз. Так. Так. Да, YouTube партнер болды жігіттер. Мақтанып қалайық, ешкімде жоқ. Бай. Так. Серьезно, мы здесь вот какой-то жігіттер. Шүкір Мирамонға. Давайте қарашаймен салқы пайдалысың. Қарашай екен қайдан біліп қойса шүкір. Мен сені қарашай деп айтпадым ғой. Ебай. Незат ол бұра монетизация партнер дегендер. Именно просмотр үшін сіздердің қарап отырғанлар үшін бізге пул келеді. Пул сіздерге және сартылана жігіттер. Ал сіздерге призовой фонд және көрсет деген ол жігіттер. Жақын арада скоро турнирлер, білесер қанша елдерде жоғары қылып өткізетінімізді. Давайте, Фарик, давайте, 191. Мистерге және ұсыныс істеймін жігіттер. Мистерге ID-пара тастаймын. Техничне. Бірақ матч басланымен дегеш 200 болмаса, ешқандай есат берілмейді жігіттер. Давайте ID бер. Давайте жігіттер. ID, мы. Кеттік жігіттер. Прак, нешінші? Прак. Бұл прак емес жігіттер. Я брат емес. Как? Екінші матч. Кремстик болғаны. Екінші матч. Мирамар. Яғни Ширамар. ID.
Go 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 go. Herkes like basıp verin. Жігіттер hazır. Сол лайкты өзім бассам болады ғой деп отырмаңдар жігіттер. РП 200 болсаңыздар. Бізге қызық емес жігіттер. Сіздерге условия бізден, қолдау сізден жігіттер. Какой-то лайктың сабына бұл бесплатный. 100 сом емесе 1 сом алмайды сіздерден жігіттер. Давайте. Екінші матч. Сіздің көмек шаршыма. Что там, рахмет. Інім Ролбай. Как? Что-то Тек тоқтамау керек жігіттер. Бұғана тоқтамау керек, өсе беру керек. Қиярдың әннен алды ең ютубер боласың ютуб. Бұрақ құда қылыса. Фина. Дұшы ғой, білемін ғой. Сол үшін де тоқтамаймыз. Істегеннен кейін дақаса істеу керек. Істегеннен кейін қарпақтықын өсіріміз керек. Өзіміздікін өсірмесек қарпақ болдық па. Алсаң ал YouTube каналда, ешкімге бермеймін қарпақша YouTube каналда. Бай. Как? Серьезно, жігіттер. 200 қол алсаңыздар, қазір матч басталама дегенше. РП, болмаса жоғардағыдай, опростағыдай жігіттер болады. Опроста және дүз береміз. Как? 4 лайк басып жіберсеңіздер, 60 өзгеріп кетеді. Матч басталама дегенше қадалады жігіттер озады. 4 лайк, 4 ағайынымыз кім қылады? Жігіттер, давайте біргің. Соны бассам болады ғой деп отырмаңдар жігіттер. Жүзден болса бассам кетеді. Соған дейін давайте 4 лайк. Брат, бұл молодец саған адуша рахмет. Адуша жігіттер. Сіздерге рахмет. Ол сіздердің өзіңіздің минетіңіз. Біздерге по кайфа. Бұл стрим жағат бізге. Сіздерге қарпақша практа ойнау жаққандай бізге стрим шарқылап отыр. Комментатор болу жағат бізге. Бір күн неше сом келеді бір әрпіларға. Бір күнде неше сом кетеді әрпіларға. Бір күнде неше сом? Бұл ішкі саясат қой, кейбір. Қалесеңіздер, сіздер өйтіп есаплап отпай. Байт, біздерді шорлаттыңыз келсеңіздер, әрпі неше сом тұрады бізде? Мәселен, әрпі 53 сом тұра ма? Әрпі тұп алдыңлар ма? Әрпінің пұлын алыңлар қалесеңіздер. Бізге қызық емес жігер. Айтып отырсыз ғой? Сіздерге, әрпі беруіңіз мүмкін. Болмаса пұлын аласыздар қалегеніңіз. Ай, кәт қатырдың ғой сен. Құлағына бақырғандай қылдың ғой, Фарид, братан. 83 игрок. Найт, жігер. Өзбектер келді. Әзір матч басталама дегенше 197 лайк, 200 лайк болмаса ешқандай пресс сума қойылмайды жігіттер. Пресс бізге шот болсын, лайк баспаған 3 жұлдыз болсын, 3 жұлдыздың орнына 3 әріп болсын деген ғой жігіттер. 3 лайк кемесе жігіттер, ешқандай призовой сума болмайды. Серьезно, 200 лайк тайтылды. Мен жігіттер емін бір сөзді адамын. Қалпақты ондай, сол үшін мен қалпақпыз ғой жігіттер.
Men tinch bo'lsam bo'lmaydigan ya jigitlar. So'limga qilsam. Как? Hozir so'layman jigitlar. So'lamay qolsam manga da chiqib ketdi. Как? Уже 97 игрок, 199 лайк, 200 лайк болса qo'yilajiglar. O'zimizga yaxshi kutib o'tirmaymiz. Red bag'ada yaxshi-da jigitlar. Rahmat. Night kanali bormi YouTube'da? Night kanali bilmayman jigitlar. Red qo'ying Murat 200 bo'ldi. Yer 200 bo'lgan joq jigitlar. Давайте. Hozir sizga bir necha minut match boshlaman degancha sizga опрос qo'yib o'yin kerak. Ikkinchi match. Hozir jigitlar опрос qo'ying. Sababi Airpool'da mumkin. Jigitlar hozir опрос qo'yaman. Hozir. Jigitlar. Жигитlar. Так. Вопрос qo'ydim jigitlar. 2 minutda, tek 2 minut. 2 minut. 2 minut va 3 minut va 5 minut va опрос jigitlar. Jim shu вообще да. На этом каналda display degan seni chiqaradi. Jigitlar. Bizga qiziq emas. Go.
Гого, жете башы өмет. Так, ойынға қайттық. Матч басталды. Бұл екінші матч, көптен күтілген. Кім алады деген. Провокация емес, бірақ бұл ойынның өзіне тән қызықлы болып отқан бір жағы. Анығырақ айландырмаймыз. Короче, өзбектер бар жігіттер. Херо, жеткер, альфа, лидер. Бізге қызық емес, бұл Қарақалпақстан киберспорты болғаннан кейін Қарақалпақтар алу керек топты. Өзіміздің Қарақалпақстан жігіттері. Асақша кетіп қалды. Так, Алекс, альфа. Арасында тез асығып айтамын, асығып сөйлеймін, сол үшін төлемейсің, қатесіздер болады. Брат, Эникс көрдік. Аха. Босс. Эникс. Аха. Аха, барлығы жақсы. Эникс, ал бұл жақта Crazy, Каптайн, Лайф, NPG, Митик, аха.
Şimdi komanda 70 euro. 16-шы. 15-ші команда. Заправкіде. Заправкі жота. Очередь сияқты тұр ғой. Сейчас. Альфа, Дест. Найт. Айврико. Патриот Гейминг. General. Кім алады екен топты? Кімге бермейді екен? Үшінші оп өлдім. Да, жігіттер, опрос ұтып кетті. Топ 1 барлық игрок 600 и МВП плюс 600. Яғни МВП алған ең жақсы игрок топ 1-дегі. Бұржыңмайыз. РП өзеріп кетті. РП-ның бірақ приз суммасы сол артық болса артық, бірақ кем емес. Найклар көңіл жеттің. Найклар барлығы бар жігіттер. Колпак. Жігіттер, өлің жігіттер. Құла кетіп жүр өзбектер сәрді. Қалай шыдай жігіттер? Түсінбеймін. Не қылдыңлар жігіттер? Не қылдыңлар? Не істеп тастадыңдар? Давайте, ерпаш! Қарап отыр ғой. Хәзер қойсылай. Ерпаш. Комменті сонша яқын оны көтету керек. Давайте, Ерпаш, сен М16 менді ефлеуге болады. Найт, плай, сен жатқарып тостады ғой. Шоқа, пұлже, минус. Азимчик, жақсы ойнайтын сияқты. Қойсылай, 6 килл. Команда есабында. Көкесі, Ерпаш. Как, умерла? Маман. Баруда. Өзім деп тұр ғой, не ғой, жігіттер, мындай ғой. Өздеріне жігіттер. Кейінгі гатка ма? Катка ма? Өзім құлақ қылам өзбектерді. Болды құлды енді. Өзім сен қабен өзі құлақ қылам. Сөзбен құлақ қылып тұстығындар бар ғой. Ой байлап отыр ғой, сөзбен. Аспен дәлелі көрі жігіттер, іспенет. 22 команда 65 игрок. Сенбес Санжар, и Крустор, и басқа да өзбектер бар. Сіздерге тауып береміз қазір. Бәм, Ройс, PG, Хастар, Альфа, Ули, Куса, Иксо. Қазір көреміз. Төртгі, РК, Зико, Иско, Лхам, Майназар, және Энкес, Фарик, Найт. Стар, МПГ, Фарух, Реймф. Фарух здесь, да? Рамазан, Барон, Густо, 85, ИСФ, Асуа, Херос, XS, Хан. Что-то мен екінші өзбек командан табылмай тұрман. Флемикс, Титан. Екінші өзбек қайда? Жігіттер. Кәсер пұш. Бұл найттың асында. Яникс, Роко. Да. Что-то минус өп кетті мәне. Алапайым қар екен. РК, кәсер минус Херо. Минус өті. Таудам жігіттер ме оларды. 12-201 қасында. МК3 командасы кірді ма? МК3 көрем жігіттер. Өзбектің байнен жігіттер. Өзбек болған. Гаптайландыру жоқ. Давайте жігіттер. Бұғаны басу керек, алу керек. Бір сөзді олар. Давайте құлақ қылыңдар. Топпыр алу керек, топпыр алыңдар жігіттер. Құлақ деген себебі. Прямо айтудың себебі сәрді құлақ қылып болды. Өзіңіздің ілдеріңіз құлақ қылып болды жігіттер. Қақта сол еркек мен деген команда қайда біздердің қалпақтан. Білмеймін жігіттер.
Ай сен экшенге мен атымды жаза берме сен. Басқызлар жаза берме басқызларда. Ай сен. Так. Рамазан. Давайте. Айржевенский ойларым атыпты. Уже сағат 20:06. Бұл карта топ-1, топ-2, топ-3, топ-5 юсудан ба. Яқ, жоғарда опроста қайсы команда ұтты? Қайсы опрос ұтты жоғарда опроста шықты. Топ-1 барлық игрок 60 юстан алады, топ-1-дегі барлық игрок. И МВП-ға плюс 60 юс. Яғни ең жақсы игрок қалайда ажыралып тұру керек. Вот, плюс 60 юс алып береді жіктер. Сізге 360 юс алдырам жақында. Алдамасаңыз кейін үміттемін. Ой, бұл құдды. Еще о жақында салдыратын юсіңе алдамайсам ба дейді. Ай, сен алдыңда отырман ғой, алдыңда. Қалай алдайды? Так, чуть-чуть перерыв, жіктер.
Что там, жиктер? Матч дома идет. Көрсете болмайды. Не болды, дурак. Так. Технический не болса болып тұрады. Так. Техничный болды, жиктер. Техничный демалыс, техничный болып кетеді. Фурхан. Энигма, соло. Жасик минус қазірде. Найт, Азимчик. Так. Всех. Окей. Иксо, барон. Иксо. Ал, Найт. Ортада аяқ жоқ жігіттер. Қалай жүргізіп қоя бересің? Найт, Азимчик. Еще 7 килл. 7 қарақалпақ өлді деген ғой жігіттер. Бұл жер киллны. Қалай шыдай бересің жігіттер? Бұлай да айтып көретпен, бұлай да айтып көретпіз ғой. 14, 17. Так, тудем, Азимчик, камбэк қылылама, VCF, РК, толық, орында 95, Отпаев, Альфа, Кефтема, тұтам фарта жүк кетті ғой мұна жағы. Флемикс, Кефтема, Фарок, аха. Давайте, життер, лайк баспай, отқалар. Лайк басып жіберің. Бір лайк басың ака жанар. Так. Болмай кетті. Флемикс. Олма лайк жоқ қой життер. 4-8 ке. Команда вот зеки игрок. Herons. DS, яғни DS Складис. Ал бұл жақта Кезап Блот, бірнеше мәрте Амурпут алып жүріп ақырғы ойларда. Блот, қарсыластарда подарок емес, вип. Бип-бип, деп, как? Еркін. Опақ, адмирал, хайт. Брат, бағана айтып едің, 200 лайк болса әріп ойнатаман деп. Жігіттер, мұна жақта. Апрос ойыппыз. Апроста не қылды? Апроста не жоқарда тұқты. Топ 1-ге барлық үйрік 600, я болмаса топ 1-ге барлық үйрік 600, әмді әбілпаға бір жүрмейіз. Бұлай есаплап көріңдер. Ол ана неден артық болса артық кеме емес жігіттер. Бұл топ 1-ге МВП-ға аяқы деген бар. Ютубта отырған ағайларымыз бар. Именно қолап отқан солар, лайкта басатқан солар. Как соларға опрос қойдым. Дауыс беруге қойдым. Дауыста не қылды? МВП. Барлық үйрік 600-ге отып кетті жүйттер. Еще МВП-ға бөлік 600 қосып береміз. Так, топ 5-ге шегем. Топ 1, топ 2, топ 3, барлық үйрікқа. Топ 5-ге шегем, 5 қап қой. Топ 5-ге шегем 600, әмді МВП-ға плюс 600. Әмді топ 1-ге МВП-ға 1 әрпі дегенде бар. Еш қайсысына пұлы кемемеді, бізге еш қайсысына пұлы керемес жүйді. Просто так, дауыс қойымыз керек. Дауыс қойыла. Herons, DS. Қазіргі матчта топ 1 барлық үйрек 600 алады. У них команда вот игрок
сәл қайт. Таксин кетіп қалады қазір. Аха. Бағана айтып едік, шектер айтқанымызды орындамаппыз, себебі сөз емес. Ешқандай проблема жоқ. Айтамыз, орындаймыз. Аха. Зар. Иха. Зико. Иско. Еске ал. Сәрқыда. Так, жеті команда, 15 игрок, үшінші матч бола ма? Да, болады. Эво Альфа. Сіздер, отырсаңыздар. Неге болмасқа? Давайте, жеттер. Янка, 95. ТН, 95. Аха, VCR.
жолып кетіп білмеймін жігіттер. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар, армандар, стримге беттерді. Жақсы. Алейкум ассалам, қаршыға ассалаумағалейкум. Жотан братанлар, амансыздар ма? Көрінбейсіздер ғой? Екі команда. Так, VCF eSports. Мінде қарсыласы Пакистан деп оқи жағымыз жігіттер. Болатбаев екен. VCF барлық ортақ бір жерде болғанға атыларын оқу қиын болып қалды. Кинг, Болатбаев, VCF. Жотан, бұл қандай тактика? Жылан тактикасын көрдік, яқшы еңбектеп жүрді. Бұл қандай тактика жігіттер? Короче, топ 1-ге барлық еуроға алып сөйсет. Топ 1 қатты алғысы келіп тұрған команда ойна жігіттер. Пракс ойнамасақ та лайк, коммент, репост деп поддержкадамыз абды. Білем, братан. Жүректесіздер ғой. Сенеміз ғой сәрге. VCF. Фурхан, Энигма. Давайте, Энигма. Арасында, сонда әмін кетіп тұрың, арам ұтылып кетесіздер. VCF. Как? 3-ке 2. 22-ші жамды 25-ші команда VCF. Кинг. VCF еспірлікті бар. Бұл жақта VCF, Фурхан. Короче, топ 1-дегі барлық еуропаға алып сөз. И мәселен Жасик и Соло өліп қалды. Қашан өліп қалды? Ертерек өліп қалған шығар. И бірақ сол еуропаға алып сөз алу мүмкін, бұлар жақсы ойнап кетсе. Себебі опроста топ 1 барлық еуропаға алып сөз и MVP плюс алып сөз жігіттер. Сіздер актив болғаныңыз есабына. Болмаса MVP-ның өзі алып сөз алып қоятын еді. Сіздер активсіздер, сөздер 200 лайкты айырып тастадыңдар, жинап тастадыңдар. Сол үшін нормально. Зор. Призывай фотосы сыяшын. Күшілер. Псияқтың өзі қалды. Көрвейсіздер. Да, минус. Фурхан, Энигма. Что там Фурхан? Күшіп кеткен ғой? Псияқ. 1-2. Содан ажайып жерге беріпті да. Сұлу жерге берген ғой. Сұп-сұлуға. Давайте жеттер, достарымызға тарқап тастайық қане стримде. Максимальный лайк басып тастайық. Фурхан, Энигма. Псияқ, яқ беріп тұрған. Беріп тұрған. Да. Бермеуі де мүмкін еді. Жасик, Соло, Фурхан, Энигма. Так, командисында 9 хил. Жасик, Соло, Фурхан, Энигма. 9 хилмен. Топ-1. Болатбаев, Псияқ. Кинг, Делта, топ-2 бұлар. 0 хил. Псияқ. Так, Ярко, топ-3-те. Иско, Лыхам, Зико, Хайназар. Ярко ол біз, яғни қасқырлар. 6 хилмен топ-3-те. 95 регион, яғни 4 тұлғаны жіктері 0 хил. Капки салғамай ойынды көрсетіп көрік. Так, Шер, Кинг, Монстер. Айс, Арамбы. Яникс, Альфа, Гинжев, Дони. 4 хил. Инкиас, Кас, Кикс, Сикс, Бәрі. 1 хил. Топ-6, топ-7-те. Иксо, 3 хил. Рамазан, хамда Эмер бар. Вип, қалың көл. Қарғыпақ адмиралмен бірге. 6 хил. Иксиас, ируқлары топ-9-да. Килғыларыңызды қылыпсыздар, жақсы. 11 кил, жаман емес топ-10-да. Крейзидан 4 кил, Метиктен 1 кил. Лайхам капитан бар. Дерлан, Хонфури, Хавгот, Асу, топ-1 орында. 0 кил, Бэха. 2 орында Эйвентон, Кефтеме, Фаро, Флемикс. 8 кил, топ-12, топ-13 Осака, Каясы, ЖТМ, Латрут Гейминг, Каракалпақ, 2 кил. Найт, топ-14, 8 кил. Алекс, ДС, ОПГ, Алекс, топ-15, 0 кил. Топ-16, Эмерикс, Хакер, Эмер, Санджар, 3 кил. К-95, КР, Мерлак, топ-17, 2 кил. VCF eSports, топ-18, 0 кил. 95, топ-19, 2 кил. НКС, Force, XP, топ-20, 0 кил. TH,
Smoker, Alpha X, Rocka Golden Mirror'da 0 kill top 22'de Tata, MG, Alex, 4 kill top 23'de Tata, ERK, Enkias, 3 kill top 24'de Jetker, Aviat, Leader, Hero, 1 kill top 25'de Qarapayım, Qarikeng, Ali, Құралбай, Чако, Лейт, Айырдыңдар ғой. Top 25'de 1 минут сұрауға ешкімге. 2 kill, как Жасик, Сола, Фурхан, Enigma, 9 killмен топ-1. Жүзазар. Фурхан меніңше 6 killменен MVP-ны алды. И бір жүгмай салады. И қасында игроктар 600 алады жігіттер. Қалай? Топ 2 100 бар ма? Я. Жоғарда опросты көріңдер жігіттер. Топ 1 барлығы 100 игрок 600 и MVP бір жүгмай салады жігіттер. Плюс 60 тұрғы. Опрос қойыппыз, қадап қойыппыз. Көрдіңдер. Баев тұрсасы жібер. Мен кинг. Болды. Ойын үшін әмеге рахмет жігіттер. Ойынлар зор, әне. Бір-біріңізді давайте да жігіттер. Давай, жақсы ойын болды деп, қолап отырыңлар қане. Чат болады, толады енді. Зор, прау. Рахмет әмеге, жігіттер. Сіздерге рахмет. Зор ойын болды. Топ 95K MVP. Ең көп қиылған игрок. 95. Жаңа жерде мен 0 деп аппыз, 8 қиылған соң да, кәй. Как? Адасықла болды ма деймін. Давайте, жігіттер, дальше давам етеміз. Бірақ сілерден есет сұрамайман. Сондағы ғана какой-то 220 лайк қыламыз, бәріміз біргеміз. И давайте дальше, жігіттер. Давам етейік қане. Дальше есет сұрамаймыз. Как 220 лайк болады. Біздер ойында давам етеміз, жігіттер. Кет қане, давайте 209, давайте 220 лайк кетеміз. Хамме ойнат жігіттер, хамме. 210, ассаламу алейкум барши, алейкум ассалам, Қожабек қожа. Солай сорасы отырыңлар жігіттер, алейкум ассалам. Баршиге ассаламу алейкум. Қош келіпсіздер. Молодец. Командасымен топ ойналды. 212 лайк жігіттер. Давайте соны әрекетлейік жігіттер. Құры өзіміздің уақытта отырмыз. Заттар әрекетлейік қане. Чатты оқып шаңсы бастық. Так, ойын қашан болады? Солай ма жігіттер, ойын қашан болады? Олег Руслан Башир, салам алейкум. Қожабек қожа, ойын hazır басылған жігіттер. Аптешкі жоқ. ХП 1-2 зиян жоқ. Көрдім ғой? Псих, жақсы ойнадым. Психам кейін. Болды. Давай жігіттер. Бірге кәмеміз. 5 аккаунт. Я, қой. Оқымаймызын. Да, жігіттер, дұрыс. Как? 500 лайк қылсаңыз ақын 5 арпа жігіттер. Мен бұл ойнап білмеймін, таза теле алып олайын. Әлбетте ойнаймын. Бұрақты күнде UCR-мен шорлатамын ғой. Давайте жігіттер, шорлатыңлар қане, қолдарыңыздан келе ма? Біздер тайын. Шорлауға тайымыз жігіттер. Сол әрекет етек жігіттер. Құры өзіміздің уақыт алып отырмыз. Да, жігіттер, өзіңіздің уақытыңызды өзіңіз алып отырсыз. 500 лайкқа жетпесе салыңыздар. 5 арпа. Құры кәп емес жігіттер, күнді қойылып отқаныздар. Экстра. Маған дұрыс атаса жібер. Мен кинг. Мен кинг дейді. Қайсы кинг жігіттер? Ғаббас Сабгеров. Қалай қарайсыз соған. Да, жігіттер. Туры. Дони. Дони модысы дейді. Кімді өзгертіпсің ғой.
Жігіттер. Киімді өзгерттім. Зор киім ба? Фараонның қатыны ғой жігіттер. Как? Фараонның қатыны.
Так, житель. Күтіп қалдық. Білем. Давайте. Перерывта болу керек қой, жігіттер. Бірақ айтылу керек, иә, перерыв, иә, жігіттер. Қазір ашылады. Өзбектермен қарақалпақлар Праг 2-ге 0 счет, жігіттер. Білем, кешіріңдер, жігіттер. 2:20 қалды жібердіңдер. Сіздер дальше басасыздар, сөйлей берме ойынша ма. Байт, мен сөйлемесем тұра алмаймын ғой, жігіттер. Сіздерге мотивацияң итін кім береді? Ербол Маратов, да, аха, жігіттер кетті. Қазір ID пароль келеді, мен сіздерге сразу беремін, иә, тайын тұрмыз ба? Мен сіздерге сразу беремін, жігіттер. Давайте, жігіттер, давайте. Басайық, да, басаймыз. ID пароль келсін. Қызық болады, күнегінге. Да, ID пароль. Ауады? Бұл бағана келген сөз. Қазір. Қалдың. Бұл да жауап. Так, құдалар күтеді қазір. Сөйтіп. Рахим. Жолтай. Да, салам алейкум, Ридва. Тони PUBG. Алейкум ассалам. Баршаға салам алейкум. Ендіге отқан. Жолтам. Практы дальше қыздыраман дейтілер бар ма? Жаңа еп отқанлар бар ма? Қане, кімдер бар біздердің қатарымыз болсатын жере? Давайте, жігіттер. Так. Давайте 230 лайк оған дейін. Мен сіздерге ID пароль тастап беремін. Ешқандай күттірмеймін. Еркекпен, мужикпен жігіттермен, орысша айтқанда. Давайте, говори бар. Бля. Так, болмайды жігіттер. 140 02 39. Кеттік, давай. Үшінші карта жігіттер. Үшінші картада Ерангел картасын олады. Давайте жігіттер, тізілу керек. Как? Бірақ фанатларың ат қойса басқа шақырып жібереді. Ол жігіттер десең, қыздар да барға. Болды. Қыздар да бар, білет олар. Ағайлар десең, таныс білшік болып кетсе, ә? Давайте, не деп қоямыз? Қане ұсыныс бар ма? Нормальный ұсыныс шығып кетсе. Подарки менен жігіттер.
туысқандар кейбір пабгерлер ма жігіттер өлтірісер жаларым өлтірісер бір ұшырасып сөйлесіп алуымыз керек екен негізі вообще ойлаушымын как давайте фанстраш ақылға жетер ойбу елу ойбу хотя 20 мың лайық жетер 2 мыңнан бастап мына болмайды ғой туысқандар жаларым пабгерлер кейбір атларды өлтірдіңдер жігіттер так давайте жігіттер фанстреша ебать көп адам талап етсе көремін жігіттер как құдай қаласа бәрі болады ғой асықпай жігіттер группа және тосаймыз мынау как да жігіттер YouTube партнер болдық ебай шорлатушылар деп қояйын ба жігіттер атларыңызда ридван шорлатушылар деп как ридваны шорлатушылар деп прикол қайта өзіңізге арналмас бірақ бір лаваштап берсеңіз сөйтеді қайта өзіңізге жақсы аз адам бір лаваштап берсең сөйтеді тура бірақ қазір беріп құтылып қалайын ба жігіттер қазір фан встреча беріп құтылып қалайық па как айди көрінбей қалды ғой сіздер не тез жаза білесіздер
0-0-0-0. Как? 4 minut vaqt var. IQ-ңыз кішік екен ғой жігіттер, зато қызық болады, я былай сөздігіп қойған ғой. Жодан, мен әлбетте барамын, білемін жігіттер. Білемен, сіздер білесіздер, бірге өсеміз еге. Это кайф после мы все бірге. Азик, что там, Не стюрсің адасып. Так. Жігіттер, қазіргі матчта, білесер, как өте, 600 сұрадық, там ондай қолаушылар түсіп қалды. Бірақ, серьезно жігіттер, 230 лайк болса, 230 емес, 250 лайк болса жігіттер. 250 емесе, 250 болса емдет болады. Осы матч таусыламан дегенше 260 лайк болып кетсе. Осы матч таусыламан дегенше 260 лайк болып кетсе. Авансат жігіттер, ұсыныс. Көрдіңдер, ешқандай лайк басылған жоқ. 600-ке, именно старт үшін 600 үшін нормальный орламды. Бірақ 260 лайк болса, осы ойын таусыламан дегенше, осы ойынға РП өледі. 260 лайк жиналып кетсе. Нормальный ұсыныс жігіттер. Это қолдан келетін ұсыныс жігіттер. Ерухлар шақырың түрлерін көрейік. Жігіттер, ерухлар шақырың түрлерін көреміз. Одай келесе басқаша жолмен түрін көрсетуге болады. Осы сөздің басталуына естелік болады. Тура жігіттер қызық болады. 270. 270 емес, 260 болады жігіттер. 270 көп, 250 аз, 260. Енді, как қолымыздан келетін затты айтамыз ғой, сезініп, как аудиторияны сезінеміз, басқасын сезінеміз. Жота, Мазик, жота, мамам ба? Көбейіп кете берді ғой, да? Көбейіп кетпейді жігіттер. Болмаса, амасе алдауыма болады ғой масын сілерді, 240 деп. Алдамайым ғой сілерді, 260. 260 болса, қазіргі матчқа РП ойлады. 231 уже. Ё-моё, сір, үндемей, запасқа. Лайклар запасқа үндемей, тығайып қойы бересіздер. Специально баспай қойады ғой, 232. Дальше өсіп баратыр ғой, но. Театнешіне. Асланбай оқса қамалып кетпей. Я ғой. Бірақ, кем алқасы ғой біздерден. Кішкене болғандыққа. Болады. Ой жақтыларды жүре бересіз ғой, өздер. Ой ақтар үлкен. Біздерді қалпақсын ең күшті жер. Мен бір-бірін таниды ғой. Уже 100 юрак толды. Давайте, жігіттер, давайте. Как? Как деген, қалай деген жігіттер, орысша ғой. Да, матч басталды, толды, толса басталып кетеді.
232 ұсы матч тауыслама дегесі 260 лайк болып кетсе, РП ұсы матч үшін жігіттер. Сіздер оны қылаласақ, мен сіздерге сенемен содан кейін айтып отырмын. Болмаса 60 Юсуф қазіргі матч үшін. Бай, так. Ебать, как? Матч слаб кетті ғой. Біршіге, үмет, жақсы ойын көрсетіп несіп етсін. Как өтпей қалмаған шығар уже. Өкінді ойлап алдым шегірмен деп аха. Да болар, командалар ойнасын, қордан қора қосына бермең. Финна гол сап. Қалар еді ба, мұнсыма жақсы шүкір амасырма жектер. Ринат, некес. Анығырақ айтсақсың көз фамилия. Найт, бармайық, бро. Найт. Бар, Найт, жектер. Інтізарлықпен күтіп отырып көстерді. Шот 2-0. Қазірде қарылпақлар алды бүгін жалламды еплеп. Опқа қылмаған шарып. Дым көп шегемемен қою керек негізі. Дым көп шегемемен, бірақ бір отырғанда бір пашықта олсаман десе, финал. Так, РС, Lucky Monster, Виска, бәрін көрдіңіз. NKS, XS, NKS, H, VCF, XP, MPG, 95, VCF, как TW, как вип. Бәрі бар жіктер.
Рок. 15 иксо. Бар. Бәрі күтіп тұға. Керек емес әрем күтіп тұға. Контролдамағанын кесір ғой бәрі. Так, хакер, ДБК, Коля, Монстр. Мына өзбек қой жігіттер. Так, НДСС. Тимофей, Жеткер, Құрал, Донатер. Бәрі бар. Мұна шаңғыршысы кеше керетті ебетте ортада бір өзін не ұшты нок қой жігіттер. Басын орайма, каптайын. Попа. Легенч, Екес мен саған сенем. VCF. Еспорт, да. Очына вию деді тоқтады. Қашып кеттім қарай, Виктор. Екес, нок, екі. VCF еспорт, жасик. Как будто пожарный мен. Сразу кеткенде кетіп бара тұр ғой, жасик. Руқан, псих руқан екен. Ешкелеп бар тауалым мәнеуін тауалған жоқ, вип, хайт. Давайте жеттер, лайк басып, ұмытқалар, басып, қолап отырамыз. Бұл жерде 406, 300, яш, қасында РС ойыншысы да бар. Вип, РС, да, ол командаласы. Осы хакер. Көтіне қойып жүріп өтіңді жіктер. Да, Хомфурия. Бұл да өзбек қой. Мұна команда ішінде қырғыныстан болатқан шығар жіктер. Найк барды әріпі қоймаң. Жіктер, өлтіресер. Бұл Найк ешкім жіктер. Найктан басқа Никін жаңағыдай бір тек қылып, әмесі командасымен бірдей қылып қоймағаларда. Жақсы ойнап отыр. И мұны Найкқа қарағанда. Чатқа жазады ғой, қалайсы яқшымызды дейді ғой. Креше кетіп қалады осы, болмаса жіктер. МР, MLX, Санжар, Alt, Сумбес, Карекең, NPG, Crazy, Star, Ну, Бека, MY, Альфа, Golden Mirado, Клоун, Exo, Маза, Барон, Берминс, Роко, XS, Ас, жағымыз елі қызық қадырет. Қайт сізге? Ұстап алды бұлар. Победа. Көк зонадағы жеңіске еріскелдер деген команда ғой. Ясная Поляна. Уиннер шеккен дейнер батырды. Ол жақта RGG. Дати эфир. Гена. Кудияр. Кудап, я?
А тут kill. Ебать, неге матч бола ма жағы? Хама. Да, болады жігіттер. Неге болмайды екен. Арма жағы бар болың жігіттер. Бар болыңдар адам. Үлкен болсаңыз ажыға. Дам үлкен болсаңыз аға. Тіпте болсаңыз брачкин. Как? Челаской жігіттер. XP Азизбек. Қиналасың ау. Мен негізін атқанға өлген жоқ, қорқып жығылғандай болды жігіттер. Ерже, қанша килл? Азиктен 5 килл, құдия. Бір, как 7 килл. Жүда зор. Как? Клоун. Так. Ешінші жігіттер. Және болама. Үшін бәрде званы кезі. Ешінші жігіттер. Кім біледі біздің ешінші екенімізді? Мен ешінші жігіттер. Руым қандай бұрақ? Да, бізде қарылпақша. Біздердің қарылпақта осындай да жігіттер енді. Яшы жігіттер, болды. Жылы бірдей болу мүмкін, басқалар бірдей болу мүмкін, бірақ ұруда басқаша болады жігіттер. Давайте ұрулар жазамыз. Именно менікінде ұру бармай екен. Мен де сіздерде адамын жігіттер. Өзіңіз қатары жазсаңыздар, мен де смело сіздермен араласып мақсат болады. Себебі комментатор бұл сіздердікі. Сіздерді комментаторсыздар же. Мен сөйлейтін комментатормын, сіз жазатын комментаторсыздар. Сіздерді комментатор жейтер. Просто так осындай сіздерді сөйтіп баса берсеңіздер болады. Нормальный актив, нормальный отсаңыздар. Біз де сіздерді қолдаймыз. Өзіңіздің игроктар барлығы сіздерді қолдау үшін ашылған канал жейтер. Ал ұруға келетін болсақ, давайте сіздер ұруларыңыз жазың, бірақ өтірік қылмай, ойынын қылмай, прям жазудан яшма. Әркім өзінің ұруын жазудан. Қарақалпақ қызаяқлы, қандекілі. Ай, сен білмайды ғой, именно өзің тікін жаз, финна. Қазаяқлылар, дей, әне, өзіңіздің туысқаларыңыз тауып алың. Да, қарақалпақ қызаяқлы, қандекілі. Бізде де сондай барда, я. Шомақ, да, ава естім, бірақ екіңіз кәм емес. Қарам ойын, қандекілі. Қазаяқлы, шомақ, қарам ойын, давайте жігіттер. Елемек шықпады жігіттер, тамғалы болды. Бірақ өзіңіздің жазудан әме, кімдікі көбірек мен көреміз. Еш, неде әркімнің өзінің стилі бар, әр елдің өзінің стилі бар. Бұл біздің стил. Ұру сорасатындай еш ел жоқ шығар жігіттер. Дұм біздердікін дейміз, бірақ. Олға үмет баса берін кейінгі матчтар тайланайын. Болды жігіттер, полигонды бол. Тамғала. Ереке, ажары күжу деп, Қақы бар сәңе? Қыздарға барадыр наға. XS, Акбар, Шерзат, Ас, Грези, Ажиме. Ажаға ап кет мені. Так, бұл жерде, әңкес. Фарик, Легенд, 17. Так, Азик. Ебать, және мені Азик қой сәлғайды. Так, Ног, XS, XS, 6 кер. Будь, Херос, Хан, Оливой. Виплердің ойын көрек алдынан, рахмет, Зафарбек болды. Вип, дұм толығы бар шектер составы. Зафарбек, көреміз. Ойынға қайда алмай тұрып ері. Әр бір командада бір өсу уақыты болады, бір демалу уақыты болады. Соған әрдайымда қолдауға әрекет етсеңіздер, оларда өмір ұзақ болады ол команданың. Көп демала бермейтін болады, біздерді қолайтылар бар екен ғой деп. Өтірік болсаңыз арып тұрыңыз жейтер. Найк қайда? Найк демалып отырыпты. Демалатын уақыты жейтер. Так, ерсенше Азик. Жеті кел, жаман емес. Как? Датифер, жеті бір. Гиана. Бір. Құдап. Бір. Как?
11 kill. Да, RGG деген команда бұл да Қарпаттікі. Бірақ бір демалса, ой, бұл ана аюдан көп ұйқылайды жігіттер бұлар. Демалатын уақыт көп ол ма. XS басалайық. Бір ойнайды. Енді өзімен деген кезде жігіттер жоқ болып кетеді ғой, мына командарны. Как? Lovely boy, Хан, Blood. Бірақ жігіттер алғашқы бәрі жақсы барлық командар. Именно практымыздағы командар, барлығы еркек командар. Нормально. Өзін жауап бере алады ғой. Аха. Так. Хан, Herons, Blood. Lovely boy, Herons, Хан, Blood. XS, яғни. Құда, Нок. Құдияр. Гена. Азик. Қағыреттің Азик. Азиктен тактикаң ит, жігіттер. Анау аяқта айлап келді. Қазақстан шекарадан шығып кетіп. Қазақларда айлап келді. Түркменстанға өтіп кетті ма? Одан Қырғызстанға қарай өтіп кетті. Әйтеуір келді ғой Алматы тарап. Мен бір зат сезіп беремін жігерсерге. Хан. Herons. 10 жел емес қой. Blood. Herons. Хан. Lovely boy. Азик. Соня көрсетіп қоямыз жігіттер. Көреміз. Найт жоқ. Бұл 9 команда ям нок бар. RGG Азик басып көре жақ. Қызық емес. Уиннер шеккен дейін берді. Ереке. Бұл басқа команда. Как? Хэллоуин. Сумка. Кола. Энергетик бар. Алдыңда команда подарок емес Азик. Hamda XS komandasını hem aytaman. Бұл команда hem подарок емес. Құда. Именно қасына кетіп қызадай барым, Әммесе жүйсе атқан адамды ойлап басуда бар командаларым. Болмаса пытар қалсылы болады жүйсе. Бұл файтлар. Тұнық ба? Конечно, да, низатлар жүйте, низат кемес. Низат өзгертек. Да, аха, Herons тарапынан минус қошыратылды. Қалдай о? Қандай, Где такая? Так. Herons. Хан. Blood. Lovely boy. Азик. Да, Азиктің командасы болу керек. Қайда? Бұл датифе. Жақсы жазылды. Поддержка қала, да? Да, Азиктен. Стартап. Давай. Азик. Я. Сыграв граната. Как 11 команда, 29 игрок. Ебать, Азик давай. Я Herons бар, Нок, Хан,
Да, басқа үйде екен, Lovely Boy. Так. Газик 9 шығар. Қазірге жетер. Бірақ айтпаймын. Дым ондай болған жоқ. Бірақ ойын таусылама дегенше. Қазірде ол игрок и зона мынандай. Сол зона и басқасы таусылама деген шеттер. Егер бір 250 лайк жиналып кетсе, әріп айлап кетеді. Қазірге 60 қойылған матч. Елем кеш емес. Бірақ 60 қазіргі матч үшін топ МВП-ға. Азикке не қылып тастады? Азик не қылып тастады? Азик өзі сондай жүргізіп жүр. Сондай. Әлек астында жатқан игроктарымыз көп бізде. Lovely Boy. Азик Құдияр. Құдиферді жақсы ойнаймын. Құдды деп оңай жетті. Датифе. Қазір номер әтсе қылынған команда. Мәселен 30 номердің рейнгі бар ғой. Машинаның рейнгімен бірдей күйін. Қаш! Енді! Онда XS-тен қараймыз. Lovely Boy. Бұл да подарок емес. Датифе. Содан кейін Мирамар ма? Мирамар деп оқи жағын жетір. Азик хамде. Азик жиналдың ғой, Азик. Не болды? Олма кірін кетсін, себебі балалар күшіп кетті. Бұлар зона келген ұмытып кетті дейді дәже. Зона өтіп кетті, ұмытып баратыр бұлар. Өтіптар бармай. Да, бар жүйдер. Бөлек-бөлек жүрді. Содан кейін жіктер. Ширамар картасы. Азик. Толыске. Давайте, Азик. Аптечка. Я бар боласа, я жоқ болар. Ақырда шыққан мұра жоқ. Аптечка түге ес аты жоқ шықтар, сумкасында. Көріп тұрсыздар. Ес аты жоқ. Аля! Ес атқан жоқ. Lovely Boy. Бұл да үйді жан сақлап отыр. Аптечка Азикке өтіп тұрсың болды күтті. Азик және қырылып, және шау болатын есі. Как? Бұның да елі 4 таблеткасы бар. 5 аптечка, XS игрока. Все. CX Supreme. Азик, қиналып қалдың ғой. Ол қарын тоқ құрақ қой. Қалтаңа. Ойыңа күрбілін алды, қалтаңа бір екі атып көрдің көрдің ғой. Так. МЖ. Зе.
VCF. Что за VCF eSport? Так. Фарик. Insane қайда? Insane. Азик. Айназар. Альфа. Фарик. Жасик. Аха. Бәрі бар. Яған друзья тастап қойбайм. Ажа қабылаш берсе. Болды хаз қабылайым шетер. Барлығын қабылайым. Есет көріңіз. Сәрім есет отырыңлар. Біздер бәрін қабылайымыз. VCF eSport. King. Жасик. Фурхан. Псех. И популярность тастап қойыңлар. Жігіттер. Давайте миллионға жетейік біздер. Как? Сізге мұндай подписчиклар бар. Так, я сізге ID іздеймін. Мы PUBG ID жігіттер. Жасик. Ондаласы. И бұл жақта құтырып атқан Эфа. Альфа. Альфа. Жасик. Айназар. Сола. Иско. 6 команд 15 игрок. Эфа. Альфа. Ой, сабақты әлі. Жігіттер, айтайын жігіттер. Бір сабақланса әлі балыңдар. Күндестердің алдына айтаман не ұмытып кетемін. Сабақланса таяғақ балыңдар. 8:30 машеге Мұхаммед үлгересіздер. Соған дейін біздер 8:30-9-да бастаймыз. Ол не арқа үлгеру болады. Болды жігіттер, ат қоямыз сәнге. Ол душа. Шорлатушылар деп қойсам болмай ма сізге жігіттер? Рейнбоны шорлатушылар деп, қатты мотивация болып кетеді, қатты ашуланып кетесіздер дейді. Давно шорлатушын, давай лайкларды бас бассайсыздар ғой. Ғастерге призовой фондтегі өсе береді ғой. Қайттан бола ма, брат? Пантера, MPG. Да, қайттан болады жігіттер сіздер. Лайкларды басып қолап, аяқ жүрсеңіздер. Дальше басамыз, тынбаймыз. Буткемпте болады қалесеңіздер. XS, лавливой. Кейінгі матч 250 лайкты болады жігіттер. Сіздерге ұсыныс. Ұсынысам, ілтімасым. Мен да жігіттер, сіздермен бірге сізді сіздерге қарап ойын шақлауда. Мұнау несі мен жігіттер шығады? Айнада, братан, оны әдетің жоқ олады ғой. Тұсты менге. Жылпысың. Тікенгі күтті аяңа. Давайте жігіттер. Кейінгі матч 250 лайкты болады. Қазір финал 5 команда 9 игрок ерен келді. Яқ, Берамарда болады жігіттер. Буткемпте ойнаймыз ба? Буткемпте ойнаймыз. Сен бір сабаң тәліпке бар. Финна. Айназар жүгір. Күнемен жүргенде, как жүгірмейтін ғой, братан.
Қазір жүрмесеңіз, жүгіруге туып өлетін заман. Зонаға кіру керек. Қиын ахуал. Бұл жерде умерлар. Не бар? Вот. Шерсов. Грейзли. Мощнейшая команда. Үш команда. 4 игрок. Грейзли. Что-то минус болмаса, бірақ жалғыз ғой. Минус болмаған екен. Жалғыз екен Фурхан. Жылан тактикасы. Көбінесе пайда береді. Мирамар, давай соға буткемпті алса. Давайте жеттер. Буткемпті болады. Бірақ кейінгі матчқа дейін көп күттірмеймін. Давай дальше. Тезірек ұйқылауым үшін, тезірек движение қылуым үшін. Давайте 220 лайк қылып тастайық болған шеге. 237 лайк болды. Давайте жеттер. Сен қолданса келеді. Достарымызға қатайық, достарымызға қатайық. Давайте басып өтіп. Киберспорт бізде ғой жеттер. Өсіп отырмыз ғой бас сен. Күнде өсіп бар ғой бізде. Дальше өсеміз ғой. И груз. Фурхан. Умерла. Стрэнджер. Грейзли. 23. 21 командан, 13 команда. Фурхан, бірақ сен нөмерің өметсіз. Бірақ алдың ойында. Топа не алдың? Айбатына өз алды. Көрші ойын салды. Екі командастарын 60 берді башы. Нұрғалиев, 3 қайда. Нұрғалиев тиктокта ғой жігіттер. Тиктокта стрим болған кезде келеді олда. Ойбайқында YouTube партнер оламыз. Жағадан келгелер құтылып қойсаңыздар болады біздер. YouTube'пен партнер болдық. Монетизациядан өтіп кетті жігіттер. Аяқ астынан өзіне өзі білмеймін жігіттер. 5 орынға не зат жігіттер. 5 орынға еш адам жоқ. Сіздер максимальный дәрежеде қолдап отқан жоқсыздар. Достарымыз актив болмай тұрыпты. Да, бірінші, екінші матчта бір құтырып алдық жігіттер. Қазірде дальше құтырамыз ба? Қазір матч 270 лайкта басанады. 270 болған. 250 лайкта. Какой-то 250 лайкта? Басыларады. Әзірде кесе Фурхан. Абайлау керек. Минус. Так. Топ 2-де. Жасик, Фурхан, Псех, Кинг, Бескил, Ас, Шарзат, Хажима, Крызи, Акбар, 1 килл. Топ 4-де. XS, Херос, Лавливой, Хан, Плоть, 8 килл. Топ 5-де. РХ, Рызак, Сола, Иска, Альфа, 5 килл. НКС, топ 6. Моя киллді ғана жетерді. 12 килл. Фарик, Легенд, Сапрема, НКС, Висеф Еспорт, топ 7-де. 12 килл. Жаман емес. Шайх, Арабский Страх, Кинг, НКС, Год, Клоуна, 0 килл. Топ 8-де, топ 9-де. РЖГ, Кодек, жандар жіберді ғой ойында. Кудияр, Джена, Азик, Датифер, Каркон, 5 килл. Жидай жазар. Попа. Элхам, Харпаксила, Эникс Капитан. Туркиял, Попадан, Тугумбре. Уэра, Драйк, Миран, Едеке, Туркиял. Давайте. Топ 13-те. Вип, Хайт, Еркан, Фуре, Сигма. Бүйріклар араласып кетті. Топ 13-те, 5 килл. Лаккарыш, Самурай, Винжеев, Леон 4, 0 килл. Топ 15-те. Азизбек, Геймер, Азик, Ройс. 4 килл. Топ 16-те. 95, БК, Монстер, Хакер, Коля. 0 килл. Топ 17-те. Джоха, Рока, Халпак, Дейнджер, Мура. 2 килл. Топ 18-де. Донатер, Құрал, Кимафе, Жеткер, 1 килл. XO топ 19-де. 2 килл. XO үйрілқары. Зор. Топ 18-де. 19-де. Топ 20-де. Дар Капитан. Шуан. Так, Қытайдан кейін игрок. Өлтіріп тұрысы игрок. Специально қоясар,
Crazy, MPG, Mythic, Nurkill, top 21'de Alpha, Yarlan, Clown, Golden Mirado Nurkill, 95 Jambek, Azuç, Yavuz, Kareken Nurkill. 24-cü orында қыздар бар екен Делпан. 24-cü орында Бека, Санжар, Висев, Надас, Өзбек Ирукар 24-cü орында. Бүгін 3 күні бар. 3 матч қосылды, Жолдам жігіттер. Какой приз? 600 да? Жігіттер 600 МВП-ға. Петка, Спейс, Бакиш, Anyway, 0 Да, не себебіңіз алып кеттің. Одан кейін именно топ-1-де алған команда. Берекет кемеңдер қайтып. Отношениен қойдық сіздермен білесіздер. Кемеңдер. Шақырғанам жоқпыз. Бармаймыздан. Берекет табыңдар. Призіңізді алың. Сіздер не себебіңіз. Ольгіде жаман көремен жектер. Бірінші орын алған командам. Контрол айтынем, именно сәл айтыларсыз болып қалдым жектер. Именно өлгіде жаман көретін командарым бар. Сол үшін де айтамын, бұл жерде өзіміздің команда, еркек команда. Алып сүйсе, конечно, әр біріңізге емес жектер. Алып сүйсе тек МВП-ға, ең жақсы игрокқа. Яғни ең көп килл қылған арқалы білуі мүмкін, урон арқалы білуі мүмкін. Ол де как хайкел қою арқалы белгілі болады. 5-ші орын болды, Аяфа Альфа. Зиян жоқ, ел алдында бәрі. Деген менен статистика жаман емес топ 5-те. Бұл қарпақты Прага жектер. Как, не дейді, дәрежесі төмен бір PUBG деген каналдардағы Прага емес жектер. Бұл сәрка. 4-ші матч бола ма? Да, болады жектер. Давайте 250 лайк қаптасақ, 230 лайк болды. Я? 250 лайк қаптасақ. Азырғы матчта жектер. Жағы матчта айтылы еді. Алпсюз неге айланады? Ерпаға айланады. Қашан дедім? 250 лайкқа жеткен уақытта Ерпаға айланып кетеді дедім. Әрекет жоқ. Бұл жаңағы матчта қолдау төмен. Сіздердің қолдап атқаныңызға байланса жектер барлығы. Мен сіздерге айтып тұрмын, сіздерге уәде беріп отырған жектер. Өзіңіздер движение жоқ, сіздерге сыйлықлар тайын. Алдынан айтып қойып біздер жектер. Бірінші лайк басын деп тұрған жоқ, мынандай жектер. 500 лайк қылың бір күнде. 5 Ерпа әр матчта қойылсын жектер. Қайтып лайк басын, қайтып қойың біздерге қызық емес. Дос алса тарқатың. Сіздер актив болыңдар. Әр біріңіз бір досына шақырып қойсаңыздар, бір күнде жектер қаншадан өсесіздер. Біріп кетсіздер, ішлеріңіз карта тарылып та менмен жектер. Өзіңіз қазір ойнайсыздар. Біз солаймыз. Баяғы қайтып бастаған болса, сойып давам етіп жатырмыз. Өмі өзгерген жоқпыз жектер. Біледі баяғыдан берекет қылар. Жаласық зор. Өздері шайып кетпесе болды. Бізге нормалимыз. Біздер сол практика, сол движение, сол реакция, сол қызған ойын, өз тепін дәрежесін жоғайтпады. Жоғайтпайдам, дәлшет баса дегенбіз. Қарекетті екенбіз. Қазіргі матч жектер, 250 лайкта басам әді. Кеттік жектер. Ол мәжбүри. Өз қалауымен мәжбүри жектер. Как себебі қолау бар екен білу керек, ұсыныс бар екен білу керек, сұраныс бар ма жектер. Соған қарай. Ойындар есім соған қарай өседі жектер. Басқа елден бұйрықтар келуі солай соған байланысты барлығы. Кайди беруға. Давайте 250 лайк жектер. Давайте. Давайте жектер. Қайын бірігі жіберін қане. Рекорд жаңалашы берек жектер. Лобби тайын жектер, лобби тайын. Olur.
жігіттер, өйтіп тұрмаймыз қой, кейбір. Давайте, алды қалай жағдай стримге жақсы шүкір. Амансыздар ма? Жігіттер, 250 лайк болмаса прак болмайды. Серьезно, жігіттер. Бұл грубитті айттым кешіріңдер, бірақ дальше өсуіміз керек, жігіттер. Давайте 250 лайк қыл жіберейік қане. Ағайлар, давайте. Таныс білісіп кеттім ағайлар десем. Да, сіздердің таныс білісілерім ғой, жігіттер. Әр уақытта сен любой жерде бір-бірін қолдап кетеді ғой, жігіттер. Қыздар. Естерге сенемін ғой. Давай, лайк басың жеген, да? Тазынан кегелер. Лайк керек, жігіттер. Керек емес емес. Призовой сумма сіздерге солға байланысты, жігіттер. Айдиго. Кеттік қой. Лайк старт, жігіттер. Бір күн күтіп қой, жігіттер. Тезірек уақыт жоқ. Уақыты жоқ, қуат. Ойлайсың. Ебать, біздің IT күшейіп кеткен ғой. Так. Жігіттер, серьезно, 250 лайк болса басылмайды, жігіттер. Білесіздер ғой? Ұйықтаймыз ба? Давайте жалғанын, жігіттер. Жалғанын қызық елі алдында. Давайте. Ой, ритма. Скотч оғанда көрсетпесің, әбе сияқты жоғдың ба.
Қайдан білейін жігіттер? Қолдан келгенше алып беремін. Себебі мен адаммын ғой. Сөйтіп қашып қала береді жігіттер, сөйтіп. Ерінбей ма? Жігіттер, да, ерінбей көріп, ең жаман жерлеріне білмеймін. Сондай жердің қырқып аласа, менің личкама атаса, менің жанымды аласыздар ғой. Сондай білмеймін, жақсы жағын көре алмаймын. Я Фарик, саған нем жоқ burada. Айрым балалар айтамын. Білмей қалып, бойын қалып жатыр айтып қоямыз ғой. Сол кезде ерінбейді да негізі жігіттер. Күтте видео монтаж бастастырға негізі еріншек. Бірақ именно ошибканы іздеу бойынша видеоны ерінбей қырқып алады, и соны маған тастайды ғой. Молодец, именно сондай балалар өсетін балалар да. Неге ондай деп сөйтіп. Сондай талантларыңды өсуің үшін тиктогыңа и басшасыларыңа сал. Екі жел олайық жігіттер, давайте. Ол, жігіттер, давай, бірігіп тастайық қане. Так, жігіттер, мінездің етінен бар бізде жігіттер. Асотқаларға рахмет, жүректесер. Стрим толсуға мәжбүрміз. Жігіттер, қош сау болыңдар.
жетіп келген жеріміз. Бүгінгі осы жер болды. Мен қайта айтып отырғаным жоқ, зор момент болып еді. Да, Фарик білем ғой бұрадан, тюринг ала бермесең, басқалар айтам ғой. Брат, лоббиді басуға, лайк беріп басуға, қайтадан басылса болса айтады. Жігіттер, стрим толсамыз болды. Жетеді бүгінгі. Лоббинг кодына айтам. Ойнары. Ойнап та шәлі болуға жігіттер, лайкларны басып та шәлі болу керек. ID беру, жігіттер, ешқандай лобби болмайды. Десек, хейтерлердің жолы болады. Біздер матчта олсамыз керек. Кеттік. Хейтерлер. Бар еді ғой. Так, сізге. ID берем. Біздер план бар, солдат болады. Болама болады, жігіттер. 160. 83. 38. Кеттік, жігіттер. Рахмет, адышев фали. Зепрак. Төртінші карта. Мирамар. ID. Так. Пароль. Бар. Старт. Давайте кірттілсің жектер. Зачитывам айтамыз. Да, Бека Айнексан, бұяқтады Геймер Айнексан. Бүлдік көрдік. Зар, Каралпақ, Феникс, Бека, бар. Салнук па? Иә, жігіттер, салнук емес, Мирамар. Ерәңгі қойшы, брат, жарат қалсын. Оу, ешқандай не болмаңлар. Мирамарда тек жүруі қиындалғанмен, зонаның жүруі или басқада зонаның размері барлығы бірдей. Сантиметр неше кем жігіттер?
Давайте жігер, давайте ағайдар, лайк, комменті, фоллоу, поддержка болаңыз. Рахмет, мені. Да. Кеттік пе? Вот соғыз игрок әзірде. Так. Так. Қой тұр, extraction game. Всех нельзя оставаться. Всех. Ну, нельзя то. Не код, но. Так. Так, десек воршопка, це... Уақыт бар еді.
Так, жігіттер, 0-0 үшін жақсы сезер. Жақсы нәтиже. Сағат бір болуына қарамастан. Как? Так, уақыт болды. Бастайық. Уақыт созбай, елеуші күрақ. Топ бір МВП алып түсіз. Так. Бір слот, бір человек, видите. Неге? Яба. Так, бастау керек. Уақыт болды ғой. Кет.
Так. Легендалар елге қылмаған шере. Енкес, білмеймен жектер. Олай қылмағылар. Білмеймен. Ішіңізде қайсыңыз бір-біріңізді претензияңыз бар. Не ойлап жүрсер? Мен қайдан білейін жектер. Бір командада қанша игроклар бар? Кімге керек сақлау жүрді? Эникс, Бека. Капитан. Так. Жүзді зор. Бека. Капа. Квад. Жүзді зор. What? Қазірде Kings Power нереалды. Нереал деген игрокымызда жақсы ойнап бірнеше мәрте MVP болды. Бізде күнде MVP юзлар. 15 команда 38 игрок қазірде. Сағат 1:15. Ё-моё. Бека. Тұрып атырға. Бойфренд, Арман, Хамо, Уокес. Кес, хамде, Киберспорт, хамде. Ямо Фантер серверлер. Біргелікте. Адышы жүр ол бар. Зона мұна жақта. Полком олар, Так, Худияр. Азик. Азик ұйқылашыш. Жена, Сафок. Спейс. Security, 7-ші команда нұрақ. Бұл жақта М.Бой. 712 команда минус. Азик, Сафок. Топ бірген зат бересіз. Топ бірге қазірде алып түсесіз. Комментті баңғалатып отқан жақсыларға, жаққыса отқан жақсыларға. Мен айтып отқан жердер, жалын отқан жерге, бітті лайк басын, жалар отқан жердер. Мен сіздерге берейін әмі жатыр деп. Әрпі берейін сіздерге деп, әр матчқа. Бөлмеймін. Мой молот жетіп келді. Ой, минус. Сапок жетіп келеді, Окей, 12 команда 30 игрок. Ешбір жігіттер күнделікті әріп ойып атқан. Даже ең ат шыққан нелерім, стримерлерім жүрді. Даже ойып атқан шығар. Сіздер үшін күнде әрпа, даже күнде әрпа. Оғымызда әрпа дәрежесінде юзлар. Тоқтаусыз әрбір матч үшін жалықтырмауға әрекет етеміз. Тоқтатпауға. Эникс, Бека, Бека. Бұл компактивер игрока. КС, Сапреме. Сапреме деген кімнің эмблемасын сөз? КС, Арка, Фарик. Бойфренд, бұл жақта. Қарақалпақ. 2021-дің қарақалпақы да, Яқ 12-201 ма? Яқ 2021. Так, все. Danger, Мора. Бұл шотник, United States, Америка. Бұл команда, парвой коллег. Бірдаттарға алам көріп жүрді. Все. Danger, Мора.
Да, тихо. Не да. Şimdi tutuşuk. Bu işi bir qarab turib, bunu qo'yni sразу. Latifi yardan. İyi komandaslarda жетіп kelgan bo'ldi. Төртес. Сапак, Азик. Азик nok. Азик qashaqda. Бұл жерде Jana. Olmaz mı ne azıcık konuşacak öğretmenin de var. Sapok. Минус. Камрон. Парик. Арман. Walkers. Boyfriend. Хамо. Boyfriend. Ага.
Так, 9 команда 19 игрок. Да, мынау ақырғы карта жігіттер айтып қояйын. Бір өзін жайын жоқ. Білем ғой. Көрдім. Бека, кімдер алдап жатқанын білесің ба? Бір full squad. Да, бір ішіне бір шәкелесізген жар енді әзірде. Алдыңа. Шақ қаяқтан естілгенде білмей қалатын дәрежеде. Full squad кетіп Арысланбек. Ассалаумалейкум, уалейкум ассалам. Мені көрсетпең, бәрі маған басады. Болды. Мен мынау екенін айтпаймын сен. 8 команда 18 игрок. Бейшараға ашынып барып көрдім. Бір өзіңе қиын. Барып көмектесейін. Сіз оңай кіріп қараймын. Как? И РЖ тупо не алacak. Что-то. Zonda 20'de. Ya biraz. Кэса, время. Вот команда 13 игрок. Всех это. РЖ Гена. Сапо Қазақстан дем 8-10 кило. Что-то көрді.
Tenemos por apoyo por apoyo, Supreme, Varik Arkach, NKS. NKS ya, как Lamberstein, жалғыз Харт. Псия. Что там, весь лунчик игрок арасынан өтіп кеткен қара. Чувствие. Где она? А, и өзіне өзі бір заттар заңғытып жатыр. Аха, где она? Енді бұл тактика. Себебі жоқларымыз өздерін ойлауға ниеттері бар. Интеллективасы бір сарбар жектер. Фарик, Арках, НКС, Сапреме. NKS Фуал, Фарик что-то. Командалас Нуак. Сапок, Джена. Движение жоқ. Қазір тоқталды. 6-3. Ең көп килл қазірде. Дженада. Жер. Тактиканың иті. Қайттан бола ма? Жектер, осы ақырғы матч. Не қылаймыз? 5 командадан бірге қазірде. Я зона, да? Арабlar olsa protokolü yakınlayamadan, mallayamadan Farik Arka, 17 Supreme. Zona деген жігіттер қаншалай жігіттер. Даже аптечкіңді, бинтіңді күші тұтқан жоқ. Де машина земелдесі. Я, нок Supreme. Фариктің нок. 2 герой қалды. НКС деген геройымызда нок. Бәрі минус. Машина виу деп тоқтамай өліп кетті. Так, Кенжеев, Коля. 3 команда 4 игрок, да? Жете алмай өліп кетті ғой. Сөйте шаршадық па деймін. Жел. Аха, бұл жақта псих. Коля, Кенжеев. Еблі да, я? Псих.
Так, бірге бір, жер, всех. Куда, подарок емес. Супер подарка. Жоқ бар, так. Да, ровно 5 сағат істемеппіз ғой, жігіттер. 4 сағат 59 минут, 15 секунд, 16 секунд, 17 секунд. Так. Давайте, жігіттер. Бүгін 250 лайк қыз жіберейік. Бірге бір. Так, финал. Топ прямо по алпсыз. Сонша қырғанені қоден әтіқтің. Как? Жеті кіл. Фарид 0. Псих 0 кіл. Монстер 2. Умерла 2. Нинжеев 1. Поля 0. Как 5 кіл топ 4 ұқыр. Топ 4. Сапок, Джена, Латифия, Азик. Как 11 кіл. Жида зор. 5 НКС. 3 кіл. Товолта Харт, Ламборстев 1 кіл. Никсбека, Карапак, Энис, Капитан 2 кіл. РК, НКС, топ 8-де 0 кіл. 9 НКС, Хантеллер 2 кіл. Бржиш, Камрон 0. Султан Мачо, МПГ, Exploration 0 кіл. Псих, Дейнджер, Уза, Карагалпак 2 кіл. Дженджер Мура 2 кіл, да? Тоғыншы жігіттер 4 кіл, топ 14-те өзбеклер 2 кіл, топ 15-те нереально, Қуат, как 2 кіл. Нереально Қуат кетті ғой. 95-тен Жербек 0 кіл, әмде 17-те 4 кіл. ППД 7 кіл. Опа. Зиян жоқ, да. Жел 7 кілмен егіп қылған игрок. НКС Фарик ең жақсы игрок. Желің ақыр келді алып командашын топа дейін алып алды. Так, жеттер. Баршаға рахмет. Қош сау болыңдар. Ертеңге дейін жіктер көріскенше, ал бүгінге дейін болған бүгін зілмен бірге болған баршаға рахмет. Өтуші. Қош, сау, саламат болыңдар дейді ол, телевизорда жіктер. Тап сондай. Көп телевизор көргеніміз қой. Ертеңге дейін не жігіттер?